اللهم صل على محمد وآل محمد. Барлық мақтау Алла Тағалаға тән. Алла Тағаланы мақтаймыз, Алла Тағаладан жәрдем тілейміз. Жан дүниелеріміздің жамандықтарынан, істеп қойған істерімізден Алла Тағаладан пана тілейміз. Кімді Алла Тағала тура жолға салса, оны адастырушы жоқ. Кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ. Сондай-ақ Алладан басқа тәңір жоқтығына және Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік береміз. Және де Аллах Тағаладан сүйікті пайғамбарымызға салауатын, сәлемін, рахым, берекелерін тілейміз. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух. Құрметті жамағат, Аллах Тағала баршамызға пайдалы білімдер нәсіп етсін. Осы Рамазан айында еселеп-еселеп салиқалы амалдарды көбірек жасауымызды нәсіп етсін баршамызға. Біз сіздермен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өмірбаяны атты дәрістеміз. Аллах Тағаланың сәттілігін тілей отырып ары қарай жалғастырамыз. Өткендегі сабағымызда уақидің басталуы жайлы, сондай-ақ уақидің кейін үзіліс алуы және кейін үзіліс алғаннан кейін біраз уақыттан кейін қайтадан уақидің түсіп бастауы туралы айтқан едік. Сондай-ақ ең пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға жүктелген аяттар Әл-Муддассир сүресінің алғашқы 7 аяты туралы айтқанбыз. Сол аяттарды қайталап ары қарай жалғастыру үшін маңыздылық алайық иншалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өткендегі хадистегі айтқандай, мен Жибірейілді қайтадан көргеннен кейін сайда жүрген кезімде, Хирадан қайтып келе жатқан кезімде Жибірейілді қайтадан сайдың ортасына жетіп, дауысты естіп, Жибірейілді көрген кезде қорқып құлап түстім. Сосын үйіме жүгіріп келіп, мені бүркеңдер және маған суық су себіңдер үстіме деп айтқан едім. Сонда Хадиша анамыз жаңа үстіне көпір көрпесін бүркеп, үстілеріне суық су сеуіп, осылай бір жатқан кезінде Алла Тағаладан жаңағы уақи үзіліс алғаннан кейін қайтадан уақи басталады. Міне, бұл аяттар енді пайғамбарымызды тік тұрғызу үшін түскен аяттар еді. Соған назар аударайық. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Я айюхал муддассир. Ей бүркенуші. Өткенде айтылды бұл аяттағы Алла Тағаланың тәрбиесіндегі адамға, сондай-ақ Алла Тағаланың уақиын көтеріп, адамзатқа Алланың ескертуін жеткізуші адамның енді көрпемен ешқандай қатысы болмайды. Сенің жұмысың қум фә анзир, ей бүркенуші, тұр да ескерт. Сен қиямет сағатымен бірге жіберілдің. Ескерт, артыңнан қуып келе жатқан қияметтің келе жатқанын ескерт. Пайғамбарымыз саллаллаху мынау екі саусақ сияқты жіберілгенбіз дейді, кахатейни. Алдындағы мен, артымдағы қиямет дейді. Ара қашықтық осындай ғана дейді. Мен осыдан ескертіп үлгеруім үшін, рахым ретінде адамзатты құтқару үшін жіберді дейді. Артымнан қиямет қуып келе жатыр дейді. Бұғисту ана уассағату линастабиқа. Мен де қиямет сағаты екеуміз жарысу үшін жіберілгенбіз дейді. Артымнан келе жатыр дейді. Ескерт. Сол ескертудегі ең бірінші сұралатын нәрсе ертең қияметте ол Алла Тағаланың ұлы хақысы. Сондықтан келесі бұйрығында уа раббака факаббир, Раббыңды ұлықта, дарала, жекеле. Мыналар құдайларды көбейтіп жіберді Меккенің айналасында. Міне, сол нәрселерде Алла Тағаланың даңқын көтер, Алланың ұлы екенін көрсет. Алладан басқа тәңір жоқ. Осы мағыналар сенің бойыңда, сенің тіліңде, сенің мінезіңде жұмыс жасау керек. Халық көру керек осыны. Раббыңды ұлықта, ей пайғамбар. Уасиябака фатоххир, киіміңді тазала. Мына қысқаша қайталап кетіп жатырық өткендегі аяттардың несін. Киіміңді тазала, сыртыңды тазала. Сенің сыртың өткендегі әуелгі аятқа қарасаңыздар, иқро бисми роббика деді. Оқы Раббыңның атымен, яғни білім ал Раббыңның атымен. Раббыңның тәрбиесіне кір деген сөз. Раббыңның тәрбиесіндегі адам Алланы ұлықтайды ол. Алладан басқа нәрселерге сыйынбайды, табынбайды, Сәжде қылмайды, сипамайды, ұстамайды. Сондай-ақ киіміңді тазала дегенде Алланың тәрбиесіндегі адамның киімі таза болу керек. Киімінде нәжіс болмау керек, лас болмау керек. Сондай-ақ киімі адал кәсіппен болу керек. Міне, Алланың тәрбиесіндегі адам. Жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол Алланың тәрбиесімен бізді тәрбиелейді. Мысалы, әрбір мұсылманның Алланың алдындағы міндеті дейді, аптасына бір мәрте жуынып жүруі дейді. Ол да киіммен байланысты. Өйткені ол дене жуылмаса, ол денедегі иіс киімге жұғады, киімнен жаман иіс шығады. Осының бәрін Алла тағала үйретіп жатыр. Сен енді меніксің. Сенен мін таппау керек деп жатыр олар. Түсіндіңіз бе? Өйткені сен ұлы әлемдердің раббысы деп сөйлеп жатқан кезіңде дейді ертең пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға, сенен мін таппау керек. Не киіміңнен таба алмайды оны. Сондай-ақ жүріс тұрысыңда күллі лас кінәрат нәрселерді таста дейді. Мына жақта Алла тағала Медина меккелік кезеңде вар-ружза деп атаса, лас нәрсе деп атаса, бұл ертең бара-бара мединалық кезеңде шариғаттағы күллі харам етілген нәрселерді қамтып тұрған нәрсе. Бірақ Алла тағала бұл кезеңде бұны лас нәрселер деп сөйлеуге жаңағы қалады. Сен күллі жүріс тұрысыңда, мінезіңде, тіліңде де лас нәрсе болмасын. Мысалы, балағаттап сөйлеу, әртүрлі жаңағы қоғамдағы ортада үйренген сөздерді тілге тиек етіп сөйлей беру, сөз тіркестері ретінде. Тілің таза болсын, жүріс тұрысың таза болсын, қараңыз, жейтін нәрсең таза болсын, алатын нәрсең таза болсын, күллі нәрсе, лас нәрселерді таста дейді. Алланың тәрбиесіне кіру деген мағынаны түсіндіріп жатыр да мынау аяттар, құрметті жамағат. Алла тағаланың тәрбиесіне кіру деген нәрсе не өзі? Жалпы өзі ислам қалай басталған? Алланың діні қалай басталған Меккеде? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға, сосын пайғамбарымыз арқылы сахабаларға. Киіміңді тазала, лас нәрселерді таста. Сосын уәлә тәмнун тәстәксир. Сенің сауабың тек қана менің қасымда болғандықтан дейді пайғамбар, сен міндетсінбе дейді адамдарға. Жасайсың ба? Міндет үшін жасама ешкімге. Сен мен үшін жасауды үйрен дейді. Болды. Мен үшін жаса. Мен үшін жасайсың. Сосын ол адам сіздің жақсылығыңызды түсіне ма? Сізге жақсылықпен қайтара ма? Жоқ, рахмет айта ма? Айтпай ма? Ол сені мазаламасын дейді. Ең басты сен мен үшін жаса. Сауабыңды мен беремін. Сауапты менен күткен адам адамдарға міндет қылмайды ешқашан. Көрдіңіз ғой. Мысалы, Бақара сүресінде Алла тағала айтады: «Я айюхаллазина аману», ей иман келтіргендер, «Ла тубтилу садақатикум», садақаларыңды, берген садақаларыңды жойып алмаңдар. Қалай жойып алуымыз мүмкін? Бил мәнни уәл әза. Егер де мен бұның бұндай екенін білгенде, мен бермес едім деген сөзді айтсаң, жойылды дейді садақаң. Уәл әза. Сондай-ақ ренжітіп, тіл тигізіп оған. Көрме сондай. Осы міндетсіну, ренжіту деген нәрселермен садақаларыңды өздерің жойып алмаңдар дейді. Мысалы, 100 мың теңге садақа бердің біреуге. Сосын оның бұндайын білгенде мен бермес едім дедіңіз, 100 мың теңге жоқ, заяға кетті, болды, нөл. Таразыға түспейді. Тер астағфирулла деп өкініп жыламасақ сол жерде, сонда ғана ұстап қалады орнында ол. Түсіндіңіз бе? Сондықтан бұлай тек қана кімдер істейді? Аллаға және ақырет күні иман келтірмейтін, тек қана жаңа адамдарға көрсетіп үшін ғана ақша жұмсайтындар, міне солар ғана осылай істейді дейді олар. Олар садақа берсе, садақасының жақсылығының артында әрдайым міндетсіну, реніш, айқай, шу жүреді дейді оларда. Сен бұндай нәрсені істеме, міндетсінбе ешқашан. Сен біреуге тіпті жақсылық жасағанда да біл, мен қалағаннан кейін жасадың дейді ол жақсылықты. Мен үйретпегенде жасай алмас та едің, сен соны да біл, сонда түсінесің дейді. Біз көбінесе жақсылықты өзіміз бір керемет, бір өзіміз бүйтіп, Алла тағала қолдағаннан кейін жасайсыз оны. Сол жағын түсінсеңіз, сіз міндетсінетін нәрсе қалмайды сізде. Тәстәксир дейді сосын. Сосын жаңа көп істеп жатырмын ғой деген сөзді айтпа дейді. Мынау не болып кетті өзі? Бірінен соң бірі жүктер келіп жатыр, не болды мынау деген нәрсе естімейтін болайын дейді мен. Сондай-ақ бұл дүниеден адамдардан әне жақсылық жасайсың, ол жақтан бір жақсылық келсін, жақсылық жасайсың, жақсылық келсін, адамдардан көп жақсылық келіп тұрсын деп жасанба дейді саған. Ең басты нәрсе Раббыңның қабыл етуі сенің амалыңда. Раббыңның разылығы. Міне жүректің тазалығы қай жақта жатыр. Егер тек қана Алланың дидарын көздеп істейтін болсаңыз амалда, сіздің амалыңыз әрдайым сақталатын болады. Өйткені адамдар, сіз оған жақсылық жасадыңыз, бір күні ол сізге жамандық жасап қоюы мүмкін. Сонда ол кісі сізге жамандық жасап қойған күні сіз егер ренжіп, енді бұған жасамаймын дейтін болсаңыз, онда сіз осы күнге дейін Алла үшін жасамағансыз жақсылықты. Сіз көңіліңізді көтеріңкі жүру үшін жасағансыз. Адамдар сізді ренжітпес үшін жасағансыз да. Бұндай адам Алланың дініне жәрдем бере алмайды. Сондықтан әуелгі күннен Алла Тағала принциптерді бекітіп жатыр. Біріншіден, сенің ұйқымен, сенің артық ұйқылармен, әлсіздікпен, жалқаулықпен, көрпемен байланысың жоқ дейді енді. Мен тәрбиемі осылай қабылдаймын дейді. Тәрбие деген нәрсе үлкен нәрсе. Мына түсінікті болу үшін, мысалы, біреулеріңіз бір күреспен айналысам деп бір жаттықтырушыға барсаңыз, соны жаттықтырушы сізге шарттарын қоюы мүмкін. Егер мынаған, мынаған, мынаған шыдасаң, мен сені тәрбиелеймін деп. Шыдай алмасаң, болды, сен бара бер деуі мүмкін де. Сол сияқты бұл ислам ойыншық емес, бұл тәрбие. Бұл әлемдердің Раббысының тәрбиесі. Ислам деген исламды тек қана ұстану емес, ислам деген исламды тарату, исламды ұлықтау, исламға көмектесу. Ал оған бұл нәрселерге мықты характерлер керек, мықты ұстындар керек, мықты ұстанымдар керек. Не сондықтан сол нәрселерді берді. Мына жаққа есімізге жазып алайық, көрпемен қатысың жоқ, әлсіздікпен, артық ұйқымен, жалқаулықпен сен қатысың жоқ дейді. Біздің көпшілігіміз, мысалы, жалқаулық бар, әлсіздік бар, көп артық ұйқы бар бізде. Сосын күндіз ұйқымыз қанғаннан кейін бір мәселеде пікір таласып отырамыз біз. Біз өзіміздің қаншалықты жаңа кейбір құндылықтар бойымызда жоқ екеніне де көзіміз жетпей жүр ғой біздің. Түсіндіңіз ба? Ең бірінші орында әлсіздік, жалқаулық, артық ұйқы, көрпені құшақтай беру деген нәрсе, ол Алланың тәрбиесіне кірген адамның бойында, дінге жәрдем берем деген адамның бойында болмау керек дейді ол. Міне, бірінші. Екінші, тік тұр дейді мен үшін. Яғни, кез келген уақытта, ей құлым дегенде, Раббым бармын деп тұр. Жоқ болып қалма дейді. Бір әйел азғырып алып кетіп жүрмесін, бір мансап азғырып алып кетіп жүрмесін, бір сауданы саған беріп, сол саудамен жоқ болып кетіп жүрме. Бір сиыр беріп, сиырдың төлінің артына қарап жоқ болып кетіп жүрме. Тік тұр әрдайым. Раббым қашан шақырып қалады екен мені деп. Фәәнзир, ескерт. Ескерт, ескерт деген мағынада не жатыр? Сен Алланыкісің. Сен тек қана Алланың сөзін сөйлейсің. Адамдарға ұнай ма, ұнамай ма? Кімде кім ұнаттырмаса, өзі үшін ұнаттырмайды. Кімде кім ұнаса, өзін құтқару үшін ұнаттырады. Бірақ сен менікісің, сен сөйлейсің, тек ескертесің. Ей, адамдар, мына мүсіндердің бәрін қойыңдар. Тек қана Аллаға ғана құлшылық қылыңдар. Алладан басқа тәңір жоқ. Сондай-ақ ақырет келе жатыр. Осыны ескерт. Бер. Қай жерде жүрсең де, жиындарда, нелерде, әртүрлі жағдайда Алланың атын қайта-қайта айта бер. Дейді Алла Тағала Құранда. Осындай пайғамбарымыз кейін осы кісілерге сөйлей бастаған кезде, егер де Алла Тағала жалғыз еске алынса дейді, Алладан басқа тәңір жоқ деп айтып қалсаң дейді пайғамбар оларға. Ишмааззат дейді, ақыретке иман келтірмейтіндердің жүректері жиіркеніп кетеді дейді, тіркеніп. Ұнатпайды. Ақырет, дін, ол кез келген діннің құндылығын сөйлеп жатсаң да, ақыретке иман келтірмейтін адам не болып кетті мынау өзі деуі мүмкін былай, мысалы. Алладан өзгелер еске алынып жатса, Алладан өзге сыйынатын нәрселер әртүрлі қоғамдағы. Фариху биха дейді, қуана түседі дейді. Міне, міне енді тура жолға түстің сен, дұрыс тақырып енді табылды дегендей нәрселер. Ал сен тек Алланы сөйле дейді. Міне, сондықтан Аллаға деген адалдық. Киімің таза болсын. Кәсібің, жүріс-тұрысың, мінезің, санаң. Мына жақтағы сананың өзінде, мына жақта көкірегінде біреуді көре алмау, біреуді қызғану деген сасық мінездер ол негізі. Жаман мінездер ол. Ол мұсылманға тән мінез емес ол. Ол мұсылманды шірітіп бүлдіретін мінез да, ертең өзін тозаққа лақтырады. Мына жақта біреуді көре алмау, біреуді қызғану, күншілдік жасау. Қараңыз. Одан кейін соны тіліңмен білдіру, ғайбаттап, өсектеп, ол мінездер саған болмайды дейді, таста дейді, таста. Міне. Істің басында таста деп жатыр әлі. Құранның әлі басқа аяттары түскен жоқ, өзіңіз қараңыз. Басы қалай басталған бұл діннің да. Сосын міндетсінбе. Міне, бұл Алла үшін істейсің бе, міндетсінбе. Міндетсіндің бе, Алла үшін істеген жоқсың, болды. Көп істеп жатырмын деген нәрсені айтпа. Уали роббика фасбир дейді. Сосын сенің ойыңдағындай болмайды. Ертең сен бұл Құранда менің сөзімді адамдарға сөйлеп бастаған кезде Ол адамдардың әртүрлі қанына сіңіп кеткен түсініктер бар, нанымдар бар, неше түрлі жүріс-тұрыстар бар. Міне, өзінікін тастаудың орнына, өзінікінің дұрыс емес екенін мойындаудың орнына, олар сенікін өтірікке шығара салады дейді. Өйткені сен жалғыз боласың да, сенікін жеңіл дейді өтірікке шығара салу. Көрдіңіз бе? Күллі жаңа қауымның өтірігін жаңағы өтірікке шығаруғысы келмейді олар. Тәкаппарлық бар, әртүрлі жағдайлар бар. Міне, сол кездерде сенің жаның қиналады. Біреуі келіп сен ойламаған жерден ешқашан саған ондай нәрсені істеп көрген емес, біреуі келіп сені итеріп жібереді. Біреуі келіп сен өміріңде естімеймін деп ойламаған сөз айтады әлі саған. Сол кездерде сенің негізгі тағы бір құралың ұмытып кетпе дейді. Сабырлық, Раббың үшін сабыр ет дейді. Міне. Раббың үшін сабыр ет деген мағынада үлкен нәрсе жатыр, құрметті жамағат. Мысалы, сіздің біреуіңіз намаз оқып бастағаннан кейін кейде адам алданады. Мен намаз оқып бастағаннан кейін бір жақсы істерді үйреніп жүргеннен кейін намаз оқымайтындарға қараймыз да, сосын осылар, осылар деп жаңағы. Ол сенің сабыр ете алмауың ол. Түсіндіңіз бе? Қалай сізді ақырын бастады, намаз оқуға әкелді, оны да әкеледі. Оны да солай әкеледі. Құранда өзі айқын түсіндіреді. Казалика кунтум мин қабл дейді. Фаманналлаху алейкум. Дәл сондай болғансың дейді сен бұрын. Қараңыз, дәл сондай болғансыңдар дейді сендер бұрын. Фаманналлаху алейкум. Сен лайықсыз болсаң да рахымымызға кіргізе салғанбыз дейді былай қарай. Не істер екен, мынау шүкір ете ме екен деп. Сен жақсы болғаннан әкелген жоқпыз дейді. Фаманналлаху алейкум деген соны білдіреді. Міндетісіне алады Алла тағала саған. Сен лайықты емес едің ғой, мен сені алып келдім дегендей. Не істеп едің деп сөйтіп сұрайтындай дәрежеге дейін. Соны фәмәнналлаху алейкум дейді. Қараңыздаршы. Сондықтан фәтәбаян. Міне, сондықтан ол адамдардың ісіне сабыр ете алу, Алла тағала сабыр етіп жатыр да. Сондықтан мен сабыр етіп тұрғанда дейді, саған дейін қаншама ғасыр Құдайдың баласы деп 600 ғасырдан бері, 600 жылдан бері Исаның артындағы діннің жаңағы таратушылары бұзылып, Алла Құдайдың баласы деген нәрсені көтеріп келе жатыр. 6 ғасыр болды. Мен 6 ғасыр шыдап келе жатырмын дейді Алла тағала бұған. Қараңыз, сабырлықты үйрету үшін, сабырлықты сүйкімді көрсетуін өзінің 99 есімдерінің бірін Ас-Собур деп танытқан ғой бізге. Өте сабырлы деген нәрсе. Онда пайғамбарымыз бізге түсіндіреді, Алладан сабырлы ешкім жоқ дейді. Алла тағала айтады, құлдарым маған екі зиян жасап жатыр дейді. Біреуі қандай деген кезде, маған тіл тигізді дейді құлдарым дейді. Сондай-ақ мені өтірік шығып жіберді дейді құлдарым дейді. Қараңыз қандай нәрсе. Хадисул Қудсиде. Олардың маған тіл тигізгені Алланың баласы бар деп айтты дейді. Мен шыдап келе жатырмын дейді, ей пайғамбар. Қараңыз. Олардың мені өтірікші қылғаны, ол Алла мені қайтадан жарата алмайды деп айтты дейді. Егер Алла тағала осы жерде шап беретін болса, лау юахизуллаху, егер Алла шап беретін болса дейді, бима кәсәбу, осы айтқан сөз үшін, мә тарака аля захриха мин дабба, жердің бетінде бір жорғалаушы жәндік қалмас еді дейді. Адам қалмас еді дейді да. Сондықтан Алла тағала Халим деген есімін танытады пайғамбар. Мен ұстамдымын дейді. Қараңыз, не үшін? Адамды тәрбиелеу үшін да. Сондықтан сен мен үшін сабыр ет дейді. Егер мен оларды қазір азаптағым келмей тұрса, сондықтан мен оларды азаптамай тұрған мерзімдегі болса, сені келіп тарс еткізсе. Көрдіңіз бе? Менімен бірге сабыр ет дейді. Мен үшін таяқ жеу деген нәрсе бар да. Алла тағала. Өмірдегі таяқтардың ең ләззат беретін нәрсесі, құрметті жамағат, Алла үшін таяқ жеу. Одан басқа таяқтар ешқандай пайдасы жоқ оның. Алла үшін сөз естудің өзі оған жететін нәрсе жоқ. Сондықтан бұл нәрселердің сондай ауыр болса да, осындай нәрселер пайғамбарларға үйір болды, осындай нәрселерде жағдайлар. Сондықтан уа инна айзамил жазаи ма айзамил балаи, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқандай, Алла тағаланың сыйының ең ұлысы дейді, сынақтың ең ұлысының қасында тұр дейді. Неғұрлым сынақ ұлғаяды, соғұрлым сыйы ұлғаяды береді. Пайғамбарымыз лайықты емес. Мысалы, оған келді де ертең жынды дейді. Оған келді де ертең кәззап, өтірікшің дейді. Біреу келеді де айтады, ей ақын дейді. Біреу келіп айтады, ей кәхин көріп кел дейді. Біреу келіп айтады, ей ұрпақсыз дейді мысалы. Сонда ол лайықты емес бұл сөздерді естуге. Ол жақсы адам. Бізде де сөйтіп алдануымыз мүмкін. Мен жақсы едім ғой, естуге лайықты емес едім ғой деп та. Сонда Алла тағала айтады, сенің өмірің менімен байланғаннан кейін дейді, сен мен үшін неше түрлі сөздер естисің дейді әлі. Көрдіңіз бе? Егер өмірің, егер бұндай сөздерді естігің келмесе, Алламен өмірің байланыспау керек. Алламен өмірің байланыспаса, адамдар өтірік мақтап, үрлеп, үрлеп, сонымен тозаққа бірақ кетеді адам болды. Сондықтан ата қалады. Өмірің байлана ма Алламен? Сөз естисің. Алла тағала естіп жатыр сөздерді. Күніге жердің бетінде қанша жерде Құдайдың баласы деп айтылып жатыр мысалы. Қаласа жоқ қылып жіберетін еді. Сондықтан Алла тағаланың ісі бұл. Міне Алла тағала осы ісіне Мұхаммед пайғамбарды таңдады. Елшілердің мөрі етіп, және осы елшіні қиямет сағатына дейін жеткілікті көрді Алла тағала. Және оған түсірілген осы қасиетті Құранда да жеткілікті көрді. Міне. Бұдан кейін ешқандай пайғамбар болмайды, бұдан кейін ешқандай кітап түспейді. Ешқандай мұғжиза да керек емес міне Құраннан кейін. Өзі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқандай, «Мә мин нәбиин минәл әнбияи илля уъту минәл аяти мә амана алейхи әл башару». Күллі пайғамбарға мұғжиза берілген еді дейді, өз заманында. Мысалы, Мұса пайғамбарға аса таяқ. Ол аса таяқпен теңіз торыққан, теңіз жарылды. Соған өзінің сол кездегі халық иман келтірді дейді. Көзбен көріп тұр. Иса пайғамбар мысалы дастархан түсті дегенде. Осындай мұғжизалар берілмеген бір пайғамбар жоқ дейді. Сол мұғжизалардың негізінде оған оның қауымы иман келтірген дейді. Енді қараңыз. Ал маған берілген мұғжиза дейді. Кана вахиян, ол тек осы уахи еді дейді. Басқа мұғжизаларын пайғамбарымыз кірістіріп те тұрған жоқ. Кішігірім мұғжизалар болды ғой пайғамбарымыздың өмірінде. Ешқайсысы маған берілген тек мына уахи еді дейді. Қараңыз. Аухахуллаху илайя. Маған уахи етті дейді мына мұғжиза. Кез келген пайғамбарға берілген мұғжиза сол уақытында бітіп кеткен болды, жоқ ол. Оны тек қана тарихи кітаптардан біз естіп, уағыздардан естіп айтамыз. Ал мынау міне, мынау осылай жалғаса береді. Бұны ешкім өшіре алмайды, бұны ешкім әкете алмайды, бұны ешкім өзгерте алмайды. Бұл Алла тағаланың өзінің қорғауындағы кітап. Әр заманда Алла тағала осындай буындарды әкеледі. Мысалы, қазір біздің буында келді, бізден кейін келесі буында келді. Кім мынаған үлгерді, жабысып, сол құтылды. Әрбір буынның куәсі ғой Құран. Имма ләка, имма алейка дейді пайғамбарымыз. Құран дейді әрбір буынның не соған болысатын куәсі, не соған қарсы куәсі дейді. Мысалы, осы буын бәленбайыншы жыл аяқталады да келесі буын келеді. Сол өтіп кеткен кезімізде осы буынның ішінде кім Құранға байланды, Құран соған куә. Кім бұл Құранды ашпады, қарамады, пысқырмады, Құран оған қарсы куә. Міне. Осы нәрсе пайғамбарымыздың ескертуге әкелген нәрсесі. Міне сондықтан бізге берілген мұғжиза пайғамбарымыз арқылы осы Құранда. Міне сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи осы тапсырмалар берілгеннен кейін, негізгі құралдарының бәрі берілді. Сөйтіп келесі бір үш аятына қарайсаңыздар, жаңағы 7 құрал берілгеннен кейін қараңыздар, Алла тағала нені айтып жатыр. Бірден фә деген харіпті қолданып, бірден фә иза нуқира фин нақур, сұрға үрленген кезде, міне, қиямет сөйлеп жатыр. Фәзалика яума изин яумин насир, ол деген ол күні өте ауыр күн болады. Алал кафирина ғайру ясир, кәпірлерге жеңіл болмайды дейді, оңай болмайды дейді. Міне пайғамбарымыз мына үш аяттың алдына жіберіліп тұрған нәрсе ғой, осы көрдіңіз ба? Қиямет болады, соның алдына келіп үлгеріп алу. Бірақ мына уақытта Алла тағала қаншама буындар өткізіп үлгереді, қаншама мәдениет, өркениеттер, технологиялар дамып үлгереді. Өзіңіз ойлаңызшы, Алланың құдіреті да. Соның негізінде адам алданады. Дүниеден дүние таусылмайтын сияқты болып көрінеді оған. Бірақ бұл кеміп келе жатыр, бұл кеміп келе жатыр. Бұл пайғамбарымыз жіберілген кезде осындай болатын арасы. Бұл қазір жақындап қалды. Міне, қиямет сағатының қаншама белгілері қазір пайда болып жатыр. Міне осылайша осы қиямет сағатының осы хабарын ең әуелгі естіп біліп тұрған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи отбасына келейік енді. Мынау аяттар түсті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи Хадиша анамыз қасында отбасы. Сөйтіп Хадиша анасымен сырласады, жаңа Хадиша анамызбен сырласады, жұбайы, жары. Пайғамбарымыз 40 жаста, ол кісі 55 жаста. Жасы үлкеніне қарамастан пайғамбарымыздың қызметінде болуға ұмтылған әйел. Соның көңілі, соның мұңы, соның уайымы қасында тұр ғой міне. Жүрегі жүрегіне бірігіп кеткен да, көрдіңіз бе? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы жағдайларды анау Иқра сүресінен бастап айтып келе жатқан кезде жүрегі бірге еді, Аллах тағаланың елшісімен бірге. Өзі кейін айтып отыр ғой, Айша анамызға кейінгі мединалық кезеңде адамдар мені өтірікке шығарған кезде мені растаған еді ол депті. Жәрдемсіз қалдырған кезде жәрдемшім болған еді дейді. Сондай-ақ оның ерекше махаббаты маған ризық ретінде берілді ғой дейді. Мені өзінен де, жанынан да, малынан да артық сүйді дейді ол. Қараңыз. Міне осы әйел, Алла тағала осы жақсылықтары, осы Хадиша анамыз ең бірінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға иман келтірген жаңағы әйел заты. Пайғамбар өз қасындағы әйелі. Бұл жерде Алла тағаланың көрсетіп жатқан нәрсесі адамның отбасында басталу керек бірінші таралуы жақсылық. Өзіңнің отбасыңда таралып басталу керек бұл нәрсе. Көрдіңіз ба? Сүйген нәрсең. Алланы сүйдің ба? Алланы сүюің отбасыңда көрсетілу керек. Мысалы, бала шаға көру керек оны. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ол кезде қыздары жаңағы Умму Кульсум, Руқайя, мысалы, Зайнаб, Фатима. 4 қызы. Сол 4 қызы да осы Хадиша анамыз арқылы, пайғамбарымыз арқылы осы отбасы толығымен иманға келіп жатыр. Күллісі иманға келіп жатқан адамдар. Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Отбасында бастады Алла тағала. Алланың заңдылығына қараңыздар. Сосын бұл заңдылықтан басқаша істемеуге тырысыңыз. Дұрыс болмай қалады бәрібір қоғамда. Өйткені ол біледі, қалай ол елшісіне сүйді, істің қалай болуын. Солай ғана береке табылады. Сондықтан әйелі ең бірінші иманға келтірді Хадиша анамыз. Тіпті Жібриилдің өзі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келген кезде, жаңағы осындай пайғамбарымызбен Хира үңгірінің қасында далада бір жерде отырған кезде, уахи келіп жатқан кезде, анау жақта Хадиша анамыз келе жатады екен. Жаңағы тосын несі бар, подносы бар, жаңағы тамақ салатын тағамы мен сусын бүйтіп көтеріп келе жатқан. Жібриил көре береді. Жібриилге мысалы анау сай не, тау не, ол нәрселер оларға қарамайды ғой. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, Хадиша келе жатыр дейді. Саған әкеле жатқан тамағы мен сусыны бар. Ол қазір сенің қасыңа келген кезде ол мені көрмейді, сен мені көргенмен. Сонда сен айт, Раббың саған сәлем айтып жатыр, ей Хадиша. Және де Жібриил де сәлем айтып жатыр деп айт дейді. Бұхари мен Муслимде келген хадисте. Сонда сондай-ақ оған айт, Раббың сүйіншілеп жатыр сені. Үй қосрин, сондай бір үлкен сарайды тұрғызып қойыпты дейді, қараңыз, жәннатта. О жақта ешқандай айқай шу да жоқ, о жақта шаршау болдыру да жоқ деген нәрсе. Сонда шаршау болдыру деген нәрсе не дегенде қарасаңыз, кәдімгідей Алла тағаланың елшісіне қызмет жасау, Алланың жолында кәдімгідей өзін салған екен да ол әйел кісі. Өзіңіз ойлаңыз. Міне Хадиша анамыздың несі қандай да? Әйел заты қандай дәрежеге келе алады екен. Міне қасында осындай демеушісі болған ердің де біздегі сөз содан шыққан жақсы әйел төрге сүйрейді деген, жаман әйел көрге сүйрейді деген мәселедір. Көрдіңіз бе? Сол ана жүрекке тыныштық береді. Жүрегіндегі айтып атқан нәрсесіне қосылып кетеді. Кедергі жоқ та, күмән жоқ. Керісінше растай береді. Не, ол нәрсе қандай күшті нәрсе. Сонымен осы нәрсе, осы тәрбиені көрген, пайғамбарымыздың бойындағы күллі жақсы қасиеттерді көріп осқан, Хадиша анамыздың бойындағы күллі жақсы қасиеттерді көріп осқан 4 қыздың бойында қандай қасиеттер бар деп ойлайсыз, өзіңіз ойлаңыз. Міне, Алла тағаланың сыйлаған 4 қызы. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңағы немере ағатайы Абу Толиб. Абу Толибтің жаңағы осы уақытқа қарай бір экономикалық жағдайы кішкене қиын болады. Содан үйінде біраз тамақ жағы болсын, киім жағы болсын, біраз қиындық болып, сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Аббас деген немере ағатайымен жаңа сөйлеседі, көкесімен. Сосын айтады, Аббас, біз барып көкемізге көмектесейік дейді Абу Толибқа. Мен барып Алиді алайын, сіз Жағфарды алыңыз дейді. Али ибн Абу Толиб, Абу Толибтің Али деген баласы, сосын Абу Толибтің Жағфар деген баласы. Сөйтіп Аббасқа айтады, сен Жағфарды асырауға алып ал, мен Алиді асырауға алайын қасыма. Көмектесейік екеуміз. Бірақ мына өйткені қазір ол үйдің жағдайы өте қиын болып жатыр. Содан барып осылай екеуі келіп айтады, көке, мына Алиді мен қасыма алайын деп жатырмын. Аббас Жафарды қасына алайын деп жатыр. Сол бізге осылай беріңіз, біз көмектесейік. Бізге осы күнге дейін қаншалаған жасаған жақсылықтарыңыз бар дейді. Бізді бақтыңыз, өсірдіңіз, өзіңізді аямадыңыз, салдыңыз. Біз де сол жақсылыққа бір жақсылық қайтарам деп, сөйтіп Алиді қасына алып кетеді. Сөйтіп Али радиаллаху анху пайғамбарымыздың үйінде өсіп жатқан, жасы 10-ға толған кез еді. Содан Хадиша анамыздың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Зайд ибн Хариса деген, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қолында Зайд ибн Хариса деген қызметшісі болады. Сол қызметшісі Зайд ибн Хариса бұл кезінде өзінің басқа елден, меккелік емес, Меккедің сыртынан келген Зайд ибн Хариса сол кезде жаңа ауылдарына бір шапқыншылық жасалып, әртүрлі жағдайлар болып жатқан кез, ана балаларды ұрлап әкетіп құлдыққа сатып жіберу деген. Сөйтіп ата әкесінен, жаңағы туған ағасы, әкесі солардан ажырап қалады, оны әкеп сатып жібереді. Сөйтіп мына Меккедегі Медина жақта Указ деген базар болады, нарық. Сол нарыққа келіп сатып жүрген кезде Хадиша анамыздың бір туысқаны сатып алады оны. Сатып алып Хадиша анамызға береді. Мынаны саған сыйладым деп. Сосын Хадиша анамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға айтады, мен бұны сізге сыйладым дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз Зайд ибн Харисаны маған сыйлаған болсаңдар, онда мен бұны азат еттім дейді. Сол кезде азат етілген құлды мәула деп атайды өзі. Араб тілінде мәула дейді, яғни азат құл, азат қызметші деп аталады да, мысалы. Сонда азаттық алған. Азаттық алғаннан кейін ол кездерде сондай бір қоғамда тараған жақсы істердің бірі, егер де сол бала ұнаса, баланы өзіне асырап алу деген нәрсе бар. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам асырап алады оны. Асырап алу деген кезде, жаңа біздің қоғамдағы сияқты сондай үлгіде болады ол. Өзінің атын береді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Сөйтіп Зайд ибн Хариса, яғни Харисаның ұлы Зайд деген сөзді Мұхаммедтің ұлы Зайд деп өзгертеді. Осылайша Мединаға көшкенге дейін Алла тағала бұл үкімге тиіспейді, ауырлық жасамас үшін. Негізі бұл үкімді Мекке, Мединаға келгенде Алла тағала өзгертеді. Мә жағала адғияакум абнаакум дейді, Ахзаб сүресінде айтады. Сендердің асыранды балаларыңды бел балаларың қылған жоқ дейді. Ондай заң жоқ дейді Алланың алдында. Залика қаулукум биафуахикум, бұл сендердің өз ауыздарыңмен сөйлеп жүрген сөздерің дейді. Удғухум ли абаихим, қасында жүрсе де өзінің әкесінің атымен атады дейді. Сол үкім түскен бетте пайғамбарымыз Зайд ибн Хариса деп қайтарады, өзінікіне қайтарады. Білмеген болсаңдар, білмеген нәрселерің жаңағы күнәға жатпайды, бірақ білгеннен кейін міне осындай деп Алла тағала үкімді таныстырады. Әрбір бала да, әрбір адамды өзінің әкесімен, әкесінің атымен шақырылады ғой ертең қияметте. Алла тағала әркімді, бұл біріншіден тек, неке, тек деген нәрселерге қатты қарайтындығы діннің. Әкең осы ма? Болды осы әкең. Содан осы Зайд ибн Хариса пайғамбарымыз қасында жаңағы қызметші болып жүрген кезі, міне сөйтіп Али радиаллаху анхуға келейік. Али 10 жаста, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған да түсіндіреді осы нәрсені. Сосын бір риуаятында айтылған, мен әкеммен ақылдасуым керек, Абу Толибке барып ақылдасайын деген кезде, сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, қазір қоғамда дейді бұл нәрсені адамдар көтере алмайды дейді. Бада әл-исламу ғурибан, ислам өте бөтен болып басталған дейді, жатырқап басталынады дейді, өзі заңдылық сондай дейді. Адамдар әбден жаман жолдарға үйреніп қалғаннан кейін Алланың таза жолын бір жақтырмай тұрады дейді бүйтіп. Мынау қайдан келген деген нәрсеге. Өйткені ол олардың нәпсісін ұрайын деп тұр ғой. Сіз бе? Сол нәпсінің жаман екенін көрсетпеу үшін адам ана нәрсені жаман қыла салады екен ғой. Өз заңдылық сол екен, өз асылы болды. Нәпсіңді қорғайсың да, бізде бұл жоқ еді ғой бұндай нәрсе дегендей. Сонда бұл бөтен басталып жатқан дін дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Адамдар жатырқайды қазір, бірден бұны қабылдай алмайды. Сондықтан мен сенің ақылың бар ғой деп өзіңе айтып отырмын. Егер де қабылдасаң осы. Бірақ әкеңмен ақылдаспа дейді. Сосын Али сол күні түні бойы жаңағы ұйықтай алмай шығады, осы нәрсені ойланып, ойланып, шешім қабылдап. Сосын жүрегін Алла тағала ашып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп, ашхаду ан ла илаха иллаллах деп айтады. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах деген нәрселер. Негізінде бұл осы қоғамдағы ең зиялы адамдар еді өзі. Зиялы адамдар да. Көзі ашық, көкірек көзі ашық. Анау мынау нәрсеге алдана бермеген адамдар. Тіпті жаңағы Зайд ибн Харисаның өзі айтады, мен дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір күні Қағбаның сыртына айналып жүрген кезімде, мен әлі Сол адамдар неше түрлі Қағбаның сыртындағы мүсіндерді бүйтіп ұстайды дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тек қана жаңа қара тас бұрышын ұстайды дейді. Олар мүсіндерді ұстайды дейді. Сосын маған айтады дейді қасымда жүргенде, ей Зайд, мына мүсінді сипама деп. Ұстама бұларды, сипама. Ол кезде әлі пайғамбарлық түспеген еді дейді. Сосын мен баламын ғой енді, ұстасам не болып қалады екен деймін да. Сөйтіп бір айналып келе жатқанда, екінші бір айналымда келе жатқанда бүйтіп ұстап қалдым дейді бүйтіп. Сосын мен саған айтып едім ғой ұстама деп. Мен сені бұл нәрседен тыйдым дейді. Сосын Зайд ибн Харис айтып жатыр, Алламен ант етемін дейді. Осы Алла тағала оны пайғамбарлықпен, елшілікпен және осы Құранмен құрметтемей тұрғанның алдын ол кісі ешбір мүсінді ұстап сипап көрген адам емес дейді. Соны жиренетін дейді сол нәрседен дейді да. Зайд сол нәрсені көріп өскен. Қараңыз, әкесін қалай көріп өседі, сондай жаңағы жақсылықта өскен да. Сөйтіп Али радиаллаху анху балалардың ішіндегі бірінші исламды қабылдаған деген нәрсе. Сонымен жаңағы азаттық алған құлдардың ішінде ең бірінші қабылдаған исламды осы Зайд ибн Хариса, пайғамбарымыздың қасындағы қызметшісі. Міне осы отбасы ретке келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам отбасы бүтін. Түсіндіңіз бе? Отбасының барлығы Алланікі. Әйелі осы пайғамбарымыздың жолында, қыздары пайғамбарымыздың жолында, Али пайғамбарымыздың жолында, қасындағы қызметшісі, адал қызметшісі мысалы Зайд ибн Хариса, ол да пайғамбарымызға адал. Сондықтан осы отбасының жағдайы реттелгеннен кейін енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сыртқа қарайды. Алла тағала өзі бұйырғандай, удғу иля сабили роббика бил хикма, даналықпен шақыр. Содан Жебірейілдің үйретуі, тәлім тәрбиесі, Алла тағаланың көкейіне, көңіліне салыну арқылы қоғамдағы ең жақсыларды іздейді бірінші. Қараңыздар. Мына табиғатқа қараңыздар, өзінің бір хадисінен соны байқайсыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Хиярукум фил жахилия, хиярукум фил ислам иза фақуху». Исламға жаңағы ислам келмей тұрып қоғамның ішіндегі ең жақсы болғандарың исламға келгеннен кейін де ең жақсылар болып кетеді дейді солар бірден. Иза фақуху, егер ұғынған болса мына діннің тәлім тәрбиесін, Алла тағаланың тәлім тәрбиесін түсіне алған болса, Құрандағы нәрсені ақиқатты ұғына алған болса, онда автоматты түрде исламға келгеннен кейін де ең жақсылар болып кетеді дейді. Сондықтан кім ол? Әлі исламға келмей тұрған ең жақсылар кімдер дейтін болсақ, солардың ең бірінші орында тұрғаны ол Абу Бәкір еді, радиаллаху анху. Ол кісі де жаңағы осы пайғамбарымыз піл оқиғасының жылында дүниеге келсе, бір 50-60 күннен кейін Абу Бәкір шамамен 2 жылдан кейін, піл оқиғасынан 2 жылдан кейін дүниеге келген. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан бір 2 жас, жаңағыдай 2 жас 6 ай сондай кіші. Сол Абу Бәкір қоғамда қандай адам ол? Абу Бәкір радиаллаху анху данаға мына наным сенімге келетін болсаңыз, өзі жаңа бір оқиғасында айтып отыр, мені әкем Абу Қахафа дейді. Абу Бәкірдің негізгі аты Абдулла, әкесінің аты Усман, Усманның ұлы Абдулла. Усманды кейін Абу Қахафа деп жаңағы лақап атымен кеткен. Абу Бәкір жаңағы куниямен аталған Абу Бәкір деп. Не осы Абу Бәкір бала кезімде дейді, кішкентаймын. Сөйтіп әкем Абу Қахафа мені бір мынандай ғибадатханаға әкеп кіргізіп жіберді дейді. Мынау сенің тәңірлерің, құдайларың, міне осылармен сөйлес, осыларға сыйын дегендей нәрсе. Сосын өзі кетіп қалды дейді бір шаруамен. Сосын мен біреуінің қасына келдім да, кішкентай баламын дейді ол кезде. Бірақ есімді білем, сол менің қарным ашып тұр, тамақ берші деп айттым дейді. Сосын ол үндемейді дейді. Сосын менің бір киімім жоқ, киім берші деп айттым дейді. Сосын ол маған жауап бермеді дейді. Сосын оны итеріп қойып едім, ол құлады дейді. Сөйтіп мен ордан шығып кеттім. Мен осылай танысқам дейді бұл мүсіндермен. Абу Бәкір айтып отыр бұны. Жалпы өмір баянына қарайтын болсаңыз, пайғамбарымызға жауап берген күнге дейін мүсінге сәжде жасау, жаңағындай нәрселерге сыйыну, сипалау деген ондай нәрселерден мына сана таза болған. Сана биік. Түсіндіңіз бе? Санаға тек жаңағы мына Құран келмей тұр, пайғамбар келмей тұр, басқа жағы жақсы. Егер келсе, қазір жауап бергелі тұр. Қазір келеміз ол нәрсеге. Сонан арақ деген нәрсе қоғамда мүлде өмірінде жаңағы жақындатылмаған нәрсе болған. Тіпті адамдар бір сұраған кезде, сіз Құран түспей тұрып, жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға иман келтірмей тұрып те арақты қалай сонда сіз неттіңіз дегенде, қалай араққа жақын болмадыңыз сіз деп сұраған кезде, соны айтады. Мен дейді, бір күні кетіп баратып бір кісіні көрдім дейді. Арақ ішіп мас болып өзінің жаңағы несінде жығылып жатқанын көрдім дейді. Сол кезде дейді, ант бергем дейді өзіме. Ол кезде арақ харам деген үкім жоқ қой ол кезде әлі. Қоғамда біреу ішіп жүр, біреу ішіп жүрген жоқ. Тек қана адамгершілік тұрғыдан айтуы мүмкін, жаңа маскүнем тағы басқа бірдеңке сөздер. Бірақ шариғаттың кесіп атқан үкімі әлі келген жоқ. Мен сол кезде мен өзіме арам қылдым дейді. Мына арақ маған арам. Ана бейнені көріп дейді. Сосын менің дейді көзім жеткен нәрсем дейді өмірімде. Арақ деген нәрсе адамды дейді ар-ұждан мен еркектік мінезден ажыратады екен дейді. Міне. Сондықтан ар-ұждан мен еркектік мінезден еркекті ажырататын нәрсе мен өзіме харам деп таныдым дейді. Көз шариғат келмей тұрып арақтың үкімін қалай білген? Еркектің еркектік мінезін жоқ қылады дейді бітті. Еркек еркек болмайды дейді арақ ішкеннен кейін. Көрдіңіз бе? Сосын ар-ұжданнан түк қалмайды дейді. Өйткені ар-ұждан емес, ақылсыз болып қалады адам. Содан бүкіл жамандықтарды еске ала бастайды. Үйдің ішін берекесін кетіреді дегендей нәрселер. Жалпы сол нәрселер Абу Бәкір радиаллаху анху жан-жақты таза болған. Міне, жүріс тұрысы өте таза, сана деген таза, көкірек көзі ашық, арақ деген жаңағыдай жаман нәрселердің ешқайсысына жақын болмаған, өте мейірімді адам болған, өзі саудагер. Мысалы, саудагер болған кезде де әркімге көмек беруге қатты сондай ұмтылып тұратын адам болған. Архамун наси би уммати Абу Бәкір деп пайғамбарымыз хадисінде кесіп бағасын берген. Менің үмбетімде дейді, менің үмбетім үшін осы үмбетімнің ішіндегі ең мейірімді адам, ең рахымды адам сол Абу Бәкір ғой деп. Абу Бәкірдің малы маған жәрдем бергендей, ешкімнің малы жәрдем беріп көрген емес дейді. Абу Бәкірдің жаңағы осындай қасиеттері. Міне сол Абу Бәкір мына шежірені де мықты білген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан, иннаху ағламу қурайшин би ансабиха. Абу Бәкір радиаллаху анху Қурайштың күллі шежіресін мықты біледі. Шежіре дегенде енді ана шежіренің бүге шегесіне дейін біледі ғой, көрдіңіз ба? Сол шежіреседен сыртқа қарай арабтардың кейбір тайпалары тараған тайпалар болса, олардікіне дейін біледі. Сонда қараңыз, оның санасы қандай? Қоғамдағы ең оқыған, көрдіңіз ба? Тоқыған, міне. Саяси жағдайлар, тіпті кез келген тайпа, анау жақтағы тайпа парсыға кішкене тәуелді, мына жақтағы тайпа византиялардың қасында бірдеңке іздеп жүр, мына жақтағы тайпалар мындай, әрбір тайпаның саяси, экономикалық, ішкі дүниесіндегі бағыт бағдарына дейін білген ғой. Оны жай жүрген адам емес, түсіндіңіз бе? Дайын, соның барлығына санасына салып, жаңағы 38 жасқа толғанға дейін Алла тағала соны дайындап, пайғамбарымызға бір қазына қылып әкеле жатыр екен оны. Жай нәрсе емес, ештеңке жайдан жай болып отқан жоқ та. Көрдіңіз ғой. Жаңағы адамдарға малмен көмектесу жағынан да, мысалы, әркімге көмектесіп жүретін, шежірені де мықты білген. Мысалы, Хассан ибн Сабит деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ақыны болған. Кейін Мединада, мысалы, қасында ана Қурайштардың неше түрлері тіл тигізіп, пайғамбарымызға әртүрлі жаңағы сөздер, балағат сөздер айтып тиісіп жатқан кезде, Құранға тіл тигізеді. Сол кезде жаңағы Хассан ибн Сабит деген ақын айтады: Аллахтың есімі беріп жауап қайтарып тастайын да біраз оларға дейді. Сол олар да Қурайш, мен де Қурайш қой, әйтеуір бір Қурайш деген ортаға атада кездесетін жеріміз бар ғой дейді да, бүйтіп тарқайды ғой енді жалпы. Сосын айтады: Аллахтың елшісі, мен сізді бүйтіп қылдан, майдан қыл суарғандай алып шығамын ғой дейді, сізге тегіңізге ештеңке тимейді дейді. Тек солардікін сөйлеймін дейді мен. Соларға барып тиісемін дейді да, Құранға тиісіп отқан үшін. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: Хассан, олай болса, сен Абу Бәкірге бар. Абу Бәкір Қурайштың бүкіл шежіресін мықты біледі. Сондықтан сол шежіресін, менің шежіремді біліп ал, саған тазартып айтып береді дейді. Мынау, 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 мынаудан тараған деп. Абу Бәкір өзі жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен жаңағы Килаб ибн Мурра деген атаның кезінде сол жерге дейін екеуі бірігеді. 4-5 атадан кейін бірігетін жері бар. Сол Килабтан Тәйім деген ру тарайды. Сол Тәйім руының жаңағы негізгі бетке ұстар тұлғаларының бірі еді. Тәйім деген рудан. Осы Абу Бәкір радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қасына келіп, Алла тағаланың елшісі де онымен сөйлеседі. Көрдіңіз, кімді таңдайды бірінші? Бұл керемет дін. Түсіндіңіз ба? Бұл дін Алланың діні. Бұл дінді жеткізу үшін ең алдымен адамдарды, қандай адамдарды таңдағанда. Сонда Абу Бәкір да сөйлеседі. Екеуі сөйлесіп, сырласып жүретін адамдар. Ей, Абу Бәкір, қалай ойлайсың? Мына қауымының табынып атқан мүсіндері. Осының арасында да құдайлар деп ойлайсың ба дейді. Сол кезде жаңағы оқиғаны айтқан ғой Абу Бәкір. Әкем жаңа бір мүсіндердің қасына апарып, мен осылай неткем, мен бұларды мойындамаймын дейді, мүсіндерді құдай ретінде. Мен Алланың елшісі ретінде жіберіліп отырмын. Және маған мына аяттар түсті деп осы алғашқы түскен аяттарды оқып береді. Сол жерде Абу Бәкір, әкеліңіз қолыңызды дейді да, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах дейді. Мен қайсы бір адамға исламды ұсынған болсам дейді, кідіріп қалатын адамдар болған дейді. Ойланайын, көрейін, ақылдасайын деген. Абу Бәкір кідірмеді де, тоқтамады да, бірден айтты ғой дейді. Содан осындай сұрақсыз, кідірсіз қабылдайтын нәрсені пайғамбарымыздың иманын жаңа мысал сыддиқ деп атайды екен оны арабша. Растай беруші деген сөз екен бұл. Сыддиқ деген растай береді, растай береді, растай береді Алланың елшісін. Күмәнданбайды ешқандай, сұрақ та қоймайды, тексермейді де, кідірмейді де. Міне сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның тәлім тәрбиесінде Абу Бәкір радиаллаху анху сыддиқ деген үлкен лақап атқа иеленген. Растай беруші деген сөз. Алладан келген хабардың бәрін бірінен соң бірін растай беруші деген сөз ғой сыддиқтың қазақша мағынасы. Сондай-ақ тағы бір сөзінде Айша анамыз айтады, бір күні Абу Бәкір біздің үйге келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған айтты дейді. Әбшір я Абу Бәкір, қуана бер ей Абу Бәкір. Иннака атиқуллахи минан нар. Сөзсіз сен Алла тағаланың тозақтан азат етіп қойған құлысың дейді. Тозақтан азат етіп қойылған деген сөзді атиқ деп атайды. Міне сол сөз, содан кейін атиқ, я атиқ Алла, я атиқ деп адамдар сөйтіп лақап атпен атап кеткен екен. Тозақтан азат деген мәселеде. Міне осы Абу Бәкір осындай үлкен қасиеттерімен, құрметті жамағат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Алла тағаланың дайындап қойған бір үлкен қазынасы еді да. Дайын жасап қойған. Алланың елшісін Алла тағала таңдаған кезде Алланың елшісіне жәрдемшілерін де таңдап, сол қоғамдағы ең жақсыларын әкеледі ғой қазір дінге бірінен соң бірін. Абу Бәкір мына аяттарды оқыды. Ей бүркенуші, тұр да ескерт. Міне Раббыңды ұлықта, киіміңді тазала, жаман лас істерден аулақ бол. Раббың үшін сабыр ет, оқы жаратқан Раббыңның атымен кешегі аяттар. Сөйтіп сол аяттардың негізінде ол енді өзінің танитын адамдарына қарай барады. Сол танитын адамдардың бірі Осман ибн Аффан. Осман ибн Аффан ол 34 жаста ол кезде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға осы Құран аяттары түсіп жатқан кезде Осман ибн Аффан радиаллаху анху ол кісі 34 жаста. Пайғамбар піл оқиғасынан кейін 6 жылдан кейін дүниеге келген. Демек пайғамбарымыздан 6 жас кіші. 34 жаста Осман ибн Аффан. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның Хашим деген атасы бар. Хашимнің бауыры болған Абдушшамс деген. Бұл Хашим де Абдушшамс де Абдуманаф деген атаға келіп тіреледі. Осы Абдуманаф деген ортақ атадан Хашимнен пайғамбарымыз тараса, Абдушшамстан Осман тарайды. Мына шежірелердің өзі де кітаптарда бекерден бекер айтылмайды. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі айтып отыр: «Уа тағалламу ансабакум», шежірелеріңді жақсылап үйреніп алыңдар дейді. Имам Ахмадта жеткен хадисте. Мә тасилуна бихи архамакум, туысқандарыңның қай жерге дейін жалғасатынын біліп жүріңдер дейді. Не үшін? Өйткені көріп тұрсыз ғой, мыналардың бәрі аталас қазір. Түсіндіңіз ба? Біреуі төртінші атада біріксе, біреуі бесінші атада бірігеді, біреуі алтыншы атада бірігеді қазір. Сондай мынау бірігу деген мәселелері сол адамның тануы. Сізде бір өзіңіздің шежіреңіз жүрсе, мына жақта тағы біреуді өзінің шежіресі жүрсе, екеуі кездесіп қалған кезде бір ортақ аташаға келуі мүмкін да. Сондай нәрселер бұл осы меккелік жұртта өте тығыз болып өтті бұл нәрсе. Сондықтан шежірелерді жаңағы осы Осман радиаллаху анху да шежірелерді мықты білген сондай парасатты адамдар. Міне Осман радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жаңағы Руқайя деген қызына соған бір барып айттыру айтсам, бір кісілерді жіберсем ба деп жүрген кезінде, бірақ жаңағы ұялу сипаты бұл кісінің бойында мықты, сондай ұялған. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның отбасына қатты қызыққан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әлі пайғамбар болмай тұрған кезінде отбасына қатты қызығып, Сол үйдегі жаңағы Руқояға жалпы көңілі болады. Сол Руқоя, пайғамбарымыздың Руқоя деген қызына үйленсем ба деген көңілі болып жүріп, соны айта алмай жүрген кезде Абу Лахаб деген кісіні білесіздер, болашақта танысамыз. Абу Лахабтың Утба деген баласы, сол Абу Лахаб келіп Руқаяның қолын сұрап, сөйтіп жаңағы Утбаға үйлендіріп қояды оны. Соны Утбаға үйлендіріп қойған кезде Усман кішкене көңілі кетіп, көңілі түсіп қалады. Сол көңілім түскен сол жағдайдан бастап өзі айтып отыр, менің исламның қалай болғаны. Сол оқиғада менің көңілім түсті, сосын үйге келдім. Сосын үйге келіп бүйтіп отырған кезімде менің анамның сіңілісі болатын дейді, Сағда деген кісі. Анасының аты Аруа, Усманның жаңағы сіңілісі Сағда өте ақылды әйел еді дейді ол. Сол кезде өте ақылды, көп адамдар біле бермейтін бір нәрселерді, көп адамдар сөйлемейтін бір сөздерді айтып жүретін дейді. Сонымен сол айтып жүрген сөздердің бірі, әлі бізге осы қоғамда бір пайғамбар келеді. Адамдар осы анда-санда ана жақта бір адамдар, мына жақта бір арабтар сапарда бір жүргенде айтып қалады, қоғамға пайғамбар келеді деген нәрсе. Сол қоғамға бір пайғамбар келеді, әлі мынаның барлығы дұрысталады біздің өмір деген ойымды сол жаққа қарай өзгертіп жіберді дейді, жаңағы неден. Осы ой өзгергеннен кейін мен барып Абу Бәкірмен жолығып қайтайыншы, жағдаймен сөйлесіп қайтайықшы деп екеуі сырласады ғой енді. Сөйтіп Абу Бәкір екеуі отырып сөйлесіп отқан кезде Абу Бәкір де сол Османмен жаңағындай сөз тауып арасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтып отқан қағидалар бәрі есінде, ислам өте бөтен басталып жатыр. Адамдар жатырқап қалады. Бір даналықтық байқа, қамты түсіндірген кезде білетін нәрсесінен бастап сөйле дегендей нәрселер. Сөйтіп Османға осы нәрселерді айтады. Ей, Осман, қалай ойлайсың? Біздің қауымның жағдайы туралы бір сөйлесейікші. Мына мысалы табынып жатқан нәрселеріне қараса, тас, мүсін, ағаш, одан басқа нәрсе емес, пайда бермейді, зиян тигізбейді деген сол кездегі жағдайды сырласады ғой енді. Соны сырласып жатқанда дұрыс айтасың. Менің де жаңа ана тәтем, анамның сіңілісі осындай бір нәрселерді айтып кетті дейді қозғап. Жақында бір пайғамбар келеді, осындай осындай сөздерді айтып жүр. Сосын мына сіздің айтып отқан сөзіңіз, мен негізі мына айтып отқан сөздеріңіздің бәріне қосыламын. Хақ мына нәрсені. Онда мен сізді Мұхаммедке қарай жолықтырсам қалай болады дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алып келеді саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху аяттарды оқиды, елші екендігін баяндайды, Құранның аяттарын оқиды. Сол жерде Осман да ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммад расулуллах. Қоғамның жақсыларын, сапасын теріп жатыр да, сапалыларды теріп жатыр, Құран теріп жатыр, Құран. Пайғамбарымызға келген кезде пайғамбарымыз аяттарды оқиды, Құран өзі сапалысын тереді. Алла тағала оны сол үшін тәрбиелеп қойған да, дайындап. Осман келді ғой міне. Осман радиаллаху анхудың өзі де, бұлардың әрқайсысы, құрметті жамағат, жай адамдар емес. Қазір Абу Бәкірдің, мысалы Осман келді, қазір тағы да 4-5 кісіні айтамыз. Бұл әуелгі келген адамдарға қарасаңыз, осылардың жәннатпен, Алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тірі кезінде жәннатпен сүйіншілеп жүрген адамдар ғой. Тірі кезінде жәннатпен сүйіншіленген адамдар. Қараңыз, біріншілер жауап берген кімдер да? Осман радиаллаху анхудың өзі жаңағы мысалы айтайық, қарайтын болсаңыз, қанша 81 жасында қайтыс болды, 12 жылдық халифа қылды мысалы. Үлкен енді еңбектер жасады. Мысалы, 12 жылдық халифалық кезінде ана екі Әл-Харам мешіті мен екі мешіттің кеңейтіп, ең бірінші кеңейту реконструкциясын жасаған сол кісі. Одан кейін Құранды андай кітапқа жинап берген бірінші сол кісі. Міне. Оған дейін әртүрлі кітаптарда, нұсқаларда, терілерде, тағы да басқа нәрселерде жүрген еңбегі. Ол кісінің кезінде мына Армения ашылған, Грузия ашылған. Арменияға ислам келген, Грузияға дейін кірген кездер болған. Мына Кавказдың, Албанияның Кавказға қараған жақтары, Африкаға келген, Иранның мысалы анау Карман, Харасан деген жерлеріне дейін. Ойлаңыз, ана Сижистан деген жері бар, Иран мен Ауғанстанның ортасына дейін. Сол жаққа дейін әкеп тастаған дінді. Қараңыз, кімдерді таңдаған Алла тағала. Біз де кейде намаз оқып, жаңа бір кейде бір сүннет, бір нәрселерді үйренген. Сіз ойлаңыз, жалпы сіз осы өміріңізде өз дін үшін не істедіңіз жалпы? Сен бар істегені мүмкін сыртың шығар сенің істеген. Адамды дінге әкелгеннен кейін сізді, сіз өзіңіз не әкелдіңіз? Жоқ дегенде өз отбасың, өз туысқандарың үшін. Сонда сізде талас та, пікір талас та, анау мынау нәрселер де өзі азая береді. Қараңыз, 81 жасқа дейін жаңағы 81-ге толған кезінде жаңағы зұлымдықпен өлтірілді ғой. Зұлымдықпен өлтірілді да. Сағид ибн Зайд деген сахаба айтады, біз бір күні жаңағы бір кісі келді да осындай нәрсені айтты дейді. Аллахтың елшісі, мен бір түс көрдім, айтып берейінші дейді. Өйткені пайғамбарымыз өз кейде сұрайтын, кім түс көрді бүгін, айтыңдаршы деді. Сол кезде ол кісі айтты дейді, мен мынандай бір түс көрдім, мен түсімде бір таразының түскенін көрдім дейді. Көктен бір таразы түсті дейді. Сосын сол таразыға сіз салындыңыз, сосын Абу Бәкір салынып еді, сіз басып кеттіңіз дейді. Сосын Абу Бәкір мен Омар салынды дейді. Абу Бәкір мен Омар салынғанда Абу Бәкір басып кетті дейді. Сосын Омар мен Осман салынды, сосын Омар басып кетті да, сосын бір кезде таразы жоқ болып кетті дейді. Сонда пайғамбарымыз көңілі жаңағы өзгеріп кетеді. Не болды деген кезде, Омардан кейін фитна басталады екен ғой дейді. Сосын айтады, Омардан кейін фитна басталады екен, ана бауырларыңды зұлымдықпен өлтіріп тастайды дейді. Сол Омар айтады, бүйтіп бұрылып қарап қалсақ, Осман өтіп бара жатыр екен дейді. 81 жасында осындай. Ана сахабалардың буындары мықты, қиыншылықты көрген буынмен кейін бір қиыншылықты көрмеген ат үстінде қосылған буындар келді ғой. Арасында өтірік айтқандары да бар, әйтеуір мал іздеп айтқандар кіргендері де бар. Түрлі-түрлі әйтеуір оның Алла тағала ешкімнің жүрегіне кірме дегеннен кейін сахаба ешкімнің жүрегіне кірмеді олар. Таза болғаннан кейін. Бірақ неше түрлі қоқыстар көбейді. Жаңағы еврейлердің арасынан өтірік мұсылман болғандар, Абдулла ибн Сәбә деген бір кісі жаңағы өтірік исламды қабылдап, тақуа болып, көптеген адамдарды ана бірдеңке болса тамақ үшін, не үшін ренжи салатын адамдар болады ғой бір. Османның төңірегіне жала жауып, Осман өзінің туысқандарын ғана жинап жатыр екен, ешкімге бермейді екен, сөйтпейді екен дегенге біраз адамдар жинап, соған өлтіруге бел байлап қойды ғой. Сонда бір жауыздар келіп Османды өлтірмекші болғанда, сахабалар біз сізді қорғаймыз деп қасына келгенде, сахабалар өтінемін сендерден, күллерін кетіп қалыңдаршы дейді. Менің ижтихадым дейді, мені өлтірсе тоқтайтын шығар бұл фитна дейді. Мені ғана іздеп тұр ғой дейді. Сол ораза кезі Құран оқып отқан, осындай ауызы жаңағы берік Құранды оқып отқан кезінде сөйтіп өлтіріп, мына қаны жаңағы Құранға шашыраған кезі, осындай еңбек сіңірген 81 жасында өстіп өлтірді ол кісіні. Жауыздықпен өлтіріп қойды да. Қараңыз. Бірақ онымен тоқтаған жоқ. Онымен тоқтаған жоқ. Одан кейін олар ары қарай фитнаны иудейлер ары қарай кіргізіп жіберді. Мұсылман деген нәрсе, Құран біз бүйтіп өзімізше намаз оқып жүріп нетеміз дейміз ғой. Мына иудейлердің шахматный доскаға сала салады екен ғой бізді. Солай істей салған. Жаңа Абдулла ибн Саба келді, мынандай нәрсені айтты мысалы. Шала мұсылмандарға келді де былай деп айтты. Али жаңағы Муса пайғамбар өмірден озғаннан кейін оның тұлға деген ұғымы болады дейді ақидада. Көрдіңіз бе қандай нәрсе? Оның тұлғасы барды да Юшаққа қонды дейді. Сол секілді дейді. Ана пайғамбар дүниеден озғаннан кейін оның тұлғасы барып Алиге қонды да Осман тартып алған билікті дегендей. Көрдіңіз, оны өлтіртіп, одан кейін екінші фитнаны дайындап қойған. Енді не істейміз? Осман өлді деп тұрған кезде жаңағы білімі жоқ мұсылмандардың көбісі сол кезде. Сол кезде айтты, сол Османды өлтірткен Али сияқты дейді. Ал керек болса. Бітті, одан кейін оңбай қалды. Қиын жағдайлар болды. Сахабалардың енді жүректері таза, қандай нәрселер, қаншалықты қиыншылықтардан өтті осындай. Жаңағындай бір дұшпандар шахматный доскада пайдаланған кездері болған көптеген нәрселер. Қазірде де оп-оңай. Бүгінгі мұсылмандар тіпті оңай. Түсіндіңіз бе? Сондықтан мына кішкене санада дұрыс болу керек. Әрбір істеп жатқан сөз, әрбір естіп жатқан бұқаралық ақпараттағы нәрселердің барлығы мына сапалы нәрсемен жұмыс істеу керек те. Сол Осман радиаллаху анху өзі жаңағы 9 ұлы, 7 қызы болған ол кісінің. Өмірінде жалпы 8 әйелі, қателеспесем 8 әйелі. 9 ұл, 7 қыз осындай тәрбиелеп, бүкіл ғұмырында жаңағы 81 жасқа келгенге дейін. Енді малын сарып еткен осы жолда қаншалаған амалдар жасаған адам, міне сол қазір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қасына иман келтіріп отыр міне. Әлі ана өмірінің алдындағы кезі. Осман деген біраз уақыттан кейін пайғамбарымыз, оған әлі келеміз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам халыққа дінді ашық сөйлеп бастаған кезде Абу Лахаб деген кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға қарсы шығып, сөйтіп жаңағы пайғамбарымыздың Руқойя деген қызын Утба деген ұлы үйленген еді оның. Пайғамбарымыздың Умму Күлсум деген қызын оның Утайба деген ұлы үйленген еді. Мені сыйласаңдар деді ол, күпірлік жолын таңдады ғой енді. Ана Мұхаммедтің екі қызын лақтырып жіберіңдер далаға деді. Сосын екеуі де барып әкесінің тілін алып итеріп жіберді да. Сөйтсе олар итеріп, оларды қашырып жатқанда Алла тағала оларды таза жаққа қарай алып кетіп отыр екен ғой. Көрдіңіз бе қандай нәрсе? Қиындықпен болса да, сол кезде Осман радиаллаху анху қуанады ғой. Бағанағы Руқаяға кеп, Хадиша анамыз ұзатып, Хадиша анамыз ұзатады, сол Руқаяны Османға қосатын кезі бар да, ең бірінші. Хадиша анамыз сол кезде өзінің бір өлең сөздерін айтқан, мына екі жұп қандай жақсы жер бетінде, бұлардан артық жұп жоқ қой, жаңағы Руқая мен Осман ғой деген сондай бір сөздерді келтіріп, Хадиша анамыз ұзатып, міне осы Осман радиаллаху анхудың жағдайы. Кейін Сағд ибн Аби Ваққас деген, Абдурахман ибн Ауф деген кісі болған. Абдурахман ибн Ауф, Осман радиаллаху анху 34 жаста болса, Абдурахман ибн Ауф 30 жаста. Абдурахман ибн Ауфтың негізгі есімі Абдул Кағба болған о баста. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға келіп иман келтірген кезде пайғамбарымыз атын өзгерткен. Яғни Қағбаның құлы деген мағынаны беріп тұр ғой. Сондықтан сен енді Абдурахман боласың, Рахманның құлы боласың деп атын өзгерткен. Абдурахман ибн Ауф. Бұл кісі айтады, мен жалпы мына Йемен жақта жүрген кезде бір Асқалян деген қарт кісіні көрдім дейді. Йеменде сапарда болған кезімде Асқалян деген бір қарт кісіні көріп қалдым. Мына Йеменде химиярлықтар деген ру бар. Сол химиярлық рудың ішінде ортасында өмір сүретін жаңағы қария кісі, кітап иелері, жаңағы кітаппен шұғылданып жүрген адамдардың бірі. Сосын екеуміз сөйлескеннен кейін мені Мекке жақтан келгенімді біліп, сен Меккеденсің бе деп сұрады дейді. Иә, осындай мен Меккедемін. Қандай бір жаңалықтар болып жатыр Меккеде деп сұрады. Ешқандай жаңалықтар болып жатқан жоқ дедім. Мүмкін емес дейді, бір жаңалық болып жату керек дейді қазір Меккеде. Көрдіңіз ба? Сондықтан бір кісі шығады дейді. Құдайдың елшісі дейді. Сондықтан сен бар да мойында оны, көмектес оған. Сосын менің куәлігімді жеткіз деген. Жаңағы Талха кейін келіп, Абдурахман ибн Ауф кейін келіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға жолығудан бұрын Абу Бәкірге жолығады. Өйткені негізгі связной Абу Бәкір, олар көбінесе араласатын нәрсесі өзі. Сонымен жаңағы Абу Бәкір радиаллаху анхумен жолығып, осындай жағдайды айтқан кезде мынауың сүйіншіні күтіп тұрған хабар, жүр дереу Алланың елшісіне барайық деп Алланың елшісіне алып келеді. Сөйтіп жаңағы оқиғаны айтып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, ол кісіні біз өзіміздің бауырларымыздан деп есептейміз дейді. Жаңағы қарт кісіні айтып отыр, Асқалян деген кісіні. Бұл Абдурахман ибн Ауфтың өзінің айтып отқан сөзі. Риуаяттарда келген, жаңағы исламға келу жолын баяндаған кезде осындай нәрсені айтқан. Сөйтіп Абдурахман ибн Ауф та міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңағы иман келтіргендердің қатарына қосылып жатыр. Міне Абдурахман ибн Ауф қосылды, альхамдулилля. Ол кісінің де Алла тағаланың сол исламға дейінгі жағдайы саудагер, сауданы мықты меңгерген адамдардан. Сондықтан мал сарып ету жағынан да өте керемет, малды көп жұмсаған Алла жолында. Пайғамбарымыз заманында да, пайғамбарымыздан кейін енді мал жұмсауда өте көп нәрселер жасаған. Жарты малынан жұмсаған жерлері болсын. Осы Абдурахман ибн Ауфтың өзінің жаңа бір 15 шақты әйелі болған. 75 жасқа дейін мысалы өмір сүрсе, жаңағыдай сол жылдың ішінде жаңағы 15 шақты әйелі болған. 20 ұлы, 8 қызы болған. Міне, сол өзінің Алла тағаланың берген дәулеті өзінің осындай отбасын шежіресін жасауға да, сондай-ақ Алланың елшісінің жолына да, кейінгі халифалардың жолында да жаңағы жұмсауға ешқашан таусылмаған. Осындай жақсы кісі Абдурахман ибн Ауф. Кейін Сағд ибн Аби Уаққас деген кісі. Сағд ибн Аби Уаққас ол кезде 17 жаста деп келтірілген кітаптарда, кейбір риуаяттарда 19 жаста дейді. Жалпы жаңа 17 жаста деп ала берсек, иншалла. Сағд ибн Аби Уаққас ол кісінің де жаңағы балалары көп, әйелдері көп болған жалпы өмірінде. Өзі 75 жыл ғұмыры жалпы. Толық ғұмыры 75 жыл өмір сүрген. Ол кісінің 11 әйелі болған, жаңағы 17 ұлы, 18 қызы болған. Сол 18 қызының ең кенжесі Айша деген қыз айтып отыр. Жаңағы әкем айтатын еді дейді, Сағд ибн Аби Уаққас, мен түс көрдім дейді. Мен исламға келерден бұрын түс көрдім дейді. Сөйтіп түсімде бір қараңғылықты көрдім дейді. Қап-қараңғы тас қараңғының ішінде жүр екенмін, шыға алмай жатыр екенмін дейді. Тас қараңғының ішінен былай жылжып, былай жылжып, бір кезде қарасам бір жарық көрінеді, тағы шықсам айды көрдім дейді. Сол айға қарай жүгіріп бара жатырмын дейді да. Айға қарай барсам, сол жерде қасымда 3 адам жүр екен дейді. Жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, Абу Бәкір, Али соларды көрген ғой. Сосын сіздер бұл жерге қашан келіп қойғансыздар деп. Олар осы жаңа ғана келдік деп айтты дейді. Енді келіп жатқан несі. Содан бірден жаңа Абу Бәкірді көргеннен кейін, түсінен кейін Айша қыз айтып жатыр, сосын Абу Бәкірге барып осы түсін айтқан дейді. Сонда Абу Бәкір сөйлесіп, жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның алдына алып келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол әдеттегі Құран аяттарын оқиды, өзінің жаңа елші екендігін баяндайды. Осы аяттардың негізінде Сағат ибн Уаққас сол жерде иман келтіреді. Өзі жаңағы мынау садақтың жебелері, қылыш жасау, қару жарақ, сол нәрселердің несінде істеген көбінесе. Осы нәрселер қызметі, кәсібі сол болған Сағат ибн Уаққастың. Сағат ибн Әби Уаққас пен Абдурахман ибн Ауф, олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен Килаб деген атада бірігеді. Сол атадан кейін жаңағы аталары бөлек шежіреде. Міне осы Сағат ибн Әби Уаққас, сосын кейін Толха ибн Убайдулла деген. Толха ибн Убайдулла 12 жаста мысалы. Одан Зубайр ибн Ауам деген 13 жаста. Қараңыздар, Абу Бәкірдің өзінің ортасын қараңыз. Мына адам кейде бір белгілі бір ортамен ғана жүреді ғой. Абу Бәкірге қарасаңыз, өзі ана жерде 38 жаста. Осман деген досы бар, 34 жаста. Абдурахман ибн Ауф деген досы бар, 30 жаста. Сағат ибн Уаққас деген досы бар, 17 жаста. Толха деген досы бар, қараңыз қандай, баласы ретінде де ол, бірақ ол 12 жаста. Неге? Өйткені саналары бірге да. Қоғамның зиялылары деген нәрсе бар ғой, зиялы деген сөз бар ғой, қоғамда көп естисіздер ғой. Зиялы деген осы қоғамдағы күллі жақсылықты бойына жинаған адам ғой негізі. Көрдіңіз ба? Сосын зиялы адам, есіңізде болсын, зиялы адам иманнан кешікпейді ешқашан. Абай атамыз айтады ғой, жаңағы ақылды адамға иман парыз дейді, иманды адамға ғибадат парыз дейді. Міне зиялы, әрбір қауымда, әрбір заманда зиялы болған. Осы зиялыларын жинап берді ғой Алла Тағала. Одан кейінгілерін келтіру біраз қиындық болады да, бірақ келеді әлі біраз қақтығыстан кейін. Бірақ ең басында сапалылары, көрдіңіз бе? Бұларға көп энергия кеткен жоқ. Бұлар санасы соны іздеп жүрген да, шындық қайда деп іздеп жүрген адамдар. Ал ондай адамдар өз қоғамда аздау болады екен, өз асылы. Міне сол зиялы қауымды жинап берді қасына. Сонда жаңа Толха ибн Убайдулла, ол да жаңағы 12 жастағы жігіт мысалы. Ол да мен Шам елдерінде ағатайлармен бірге сапарда болған кезімде, сол жақта бір синагогада жаңағы иудейлердің бір раввинімен жолығып қалдым дейді. Сонда ол маған сөйлесіп, сен Мекке жақтансың ба, я Ахмад шықты ма деп айтты дейді. Мына сөздерді назарда алып отырыңыздар бәрін. Әрбір сахабаның несін қарасаң, бір хабар келген, түсіндіңіз ба? Осындай болып қалатын сияқты деген, осындай пайғамбар шығып қалатын сияқты деген. Сосын мен ондайды білмеймін дейді. Ахмадтың шықпауы мүмкін емес, шығатын уақыты келді деп айтты дейді. Міне. Содан мен Толха айтады, менен жаңағы жас, өзімде мінезім сондай шындықты іздеп жүргеннен кейін мен қайттым дейді, жаңағы Меккеге қарай қайтып кеттім дейді. Соны қайтып келдім де, жаңа Абу Бәкірге барып жолығып, осындай осындай жағдай бірдеңкелер болып жатыр ма деп. Досы ғой енді, бірге сырласып кездесіп тұратын жиындастары ғой. Абу Бәкір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға ертіп барады да, Толха да иман келтіреді міне. Толха, Толханың да өзі бір жаңағы 11 ұлы, 11 ұлы болған. Мына Зубайр ибн ал-Ауам, оның да 11 ұлы болған. Тек қыздарында ерекшелік, Толхада 4 қыз, мына жақта жаңағы 7 қыз болған да. Бірақ екеуін Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам екеуі иманға келген кезде екеуін бір-біріне бауыр қылып қояды жас болғаннан кейін. Бірге жүріңдер деп та. Сол күннен бастап. Екеуі де 13-те ғой енді. Енді осы жерден ойлай беріңіз, 13-те отау иесі деген қайдан шыққан. Көрдіңіз ба? Жаңа мысалы мынау екеуі де сондай жағдайда дос болып жүреді. Толха балалардың аттарын тек қана пайғамбарлардың аттарын қойған. Құранға еліктегеннен кейін ұл бала келе ма? Ахмад, Мұхаммад, Имран, Исхақ, барлық осы пайғамбардың бәрінің атын іздеп шыққан. Закарияға дейін бар. Қыз келе ма? Мариям. Көрдіңіз бе? Толханың өзінің жолы сондай болған. Пайғамбарымызды елшіні сүюдегі бір несі, Құранға еліктеуі, балаларының атының бәрі пайғамбардың аттары. Сосын Зубайр екеуі дос қылды ғой. Сосын мен де не құр қалмайын дедім дейді. Зубайр айтады, мен балаларымның, ұлдарымның атының бәріне осы пайғамбарымызбен бірге жүргеннен кейін шейіт болып жатқан сахабалардың аттарын қоя бердім дейді. Хамза, Жақфар, Мусғаб өздері бекер қалмасын. Мына сенің есіміңді Жақфар деп қойған себебім өйткені Жақфар деген ағаң болған деп ертең айтып отыру үшін. Ана есімдердің өзін тарихи оқиғалармен тез-тез бүйтіп ұйқастырып әкетіп тәрбиеге көмектесу үшін осындай нәрселер пайдаланған. Сол Зубайр ибн ал-Ауам, ол да жаңағы исламға Келгеннен кейін Толха мен Абу Бәкір Тәйім деген аталас. Екеуінің де ортақ атасы Тәйім. Толха мен Абу Бәкірдің. Бағанағы Сағат ибн Әби Уаққас пен Абдурахман ибн Ауфтың атасы, олар Килаб деген атада бірге еді, пайғамбарымызбен бірге. Міне сол секілді мына Зубайр ибн Ауам Қусай деген атада бірге еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен. Қусай. Қусайдан жаңа Абдуманаф, Абдуманафтан Хашим, Хашимнен Абдулмутталиб, Абдулмутталибтен Абдулла, Абдулладан Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Сонда 4-5 атада сол жерде бірге еді. Сондай-ақ Хадиша анамызға Хуайлидқа, Хадиша анамыз Хуайлид деген кісіге қызы болып келсе, Зубайр Хуайлид деген кісіге немере болып келеді. Осындай жаңа туысқандық байланыстар да бар. Бұл Зубайр өзі бала кезінен өжет болған. Өжеттілігі мықты сондай. Бұны жаңағы анау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бұл иман келтіргеннен кейін Абу Бәкір арқылы барып, Науфал деген жаңа бір ағасы естіп қойып, өте мықты болған Науфал деген ағасы сол кезде өз руының арыстаны деп аталатын ол. Енді мықты сондай. Сол Зубайрдың сондай жаңа шошаңдап жүр қой, мынау анаған барып жүр қой дегендей нәрсені соны алып біліп қояды. Өйткені Зубайр бүйтіп иман келтіргеннен кейін айтқысы келіп тұрады ол нәрсені. Көрдіңіз бе? Соны біліп Зубайрдың андай кәдімгі бір ағашқа байлап, астынан түтінді жағып, кәдімгі сол түтінді жағып қойып, сен енді бармайсың ол жаққа деп азаптаған ғой соны, мысалы. Сонда Зубайр жаңағы 13 жастағы бала ғой, өзіңіз ойлаңыз. Сонда айтады, мен бәрібір иман келтірген нәрсеме кәпір болмаймын енді деп. Қайтпай қойды дейді. Ащы мұрнынан көзден кетіп жатыр ғой. Бір сөзі қайталап жатыр дейді 13-тегі бала. Мен бәрібір иман келтірген нәрсеме кәпір болмаймын деп. Әбден ана жеңілмейтінін көріп, сосын қойшы бер деп жібере салған дейді. Сол Зубайр тағы бір өжеттілігі, Мұхаммед пайғамбарға бірдеңке болып қапты деген кезде, хабарды естіген кезде қатты қорыққаннан жаңа үйдегі қылышты суырып алып, қынабынан алып шығып іздеген ғой Меккеде. Бір кішкентай бала қылышты суырып кетіп бара жатыр дейді 13-тегі бала мысалы. Сосын жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әшейінде намаз оқитын жерлері, тығылып намаз оқитын жерлеріне барып іздеп қараса пайғамбарымыз бар екен. Соны қуанып кетеді, я Расулалла деп. Сонда, ей, мына қылышпен жүрген не сенің? Біз айттық қой, ислам деген бөтен басталып жатыр қазір. Мынандай нәрсе болмайды. Алла тағала куф айдиякум, қолдарыңды тыйыңдар қазір. Ақимус сола, Алламен байланыс, намаз оқуды үйреніңдер бірінші. Таяқ жеп үйреніңдер мен үшін деп жатыр қазір Алла тағала. Сондықтан мынау қазір болмайды. Бұны не істейін деп едім, бұл қылышпен деп еді. Мен сізді осындай пәленшілер алып кетті деп естідім, ей Аллахтың елшісі. Сонда не істемекшісің деп сұрайды ғой енді бүйтіп. Сізді алып кеткен адам болса, кесер едім басын деп айтады дейді жаңа бала. Сонда Алла тағала саған да, қылышыңа да береке берсін деп дұғасын жасаған. Зубайр ибн Ауамға мысалы. Сонан өз өмірде Зубайр ибн Ауам туралы бір кітап оқып беріп қалсаңыздар, ең бірінші қылышын жалаңдатқан осы бала деп айтылып тұрады өзі. Сол кезде осы оқиғаны еске ала саласыздар ғой. Сол осы оқиғаны айтып тұрған нәрсе да. Міне осылай иман келтірілетін міне адамдар осы негізгі жаңағы сапалы азаматтарды жинап жатыр. Алла тағала пайғамбарымыздың қасына көмекке. Абу Бәкір, жаңа таныстыңыздар қандай адамдар да. Енді бұлардың барлығы Абу Бәкір деген радиаллаху анху пайғамбарымыз үшін күллі нәрсе, жаны, малы, тіпті сондай бір кезеңдер болған, мал керек болып жатқан кезде жаугершілік заманда күллі малын әкеп қоя салған ғой Абу Бәкір. Сонда не қалдырдың үйіңе дейді ғой пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Әдейі бір 3-4 сахабаның көзінше әдейі қояды ол сұрақты. Түсіндіңіз ба? Тәрбиелік мағына болу үшін да. Сонда айтады, Алла мен елшісін қалдырдым дейді. А бұл исламның ары қарай даму, көтерілу үшін сол замандарда бұл өте үлкен еңбектер болғанда, Алла мен елшісі деген тақырып, ол оған жететін тақырып жоқ негізі. Қияметке дейін өзі сондай. Бірақ жаңағы жағдайларда қараңыз, қандай күллі малын бере салған дейді да. Омар жарты малын алып келген сол кезде. Омар ойлатын дейді, ең көп мен беретін шығармын бүгін деп. Сонымен жарты малымды алып келіп, мен жартысын әкелдім деген кезде, жаңа Абу Бәкір толығын алып кетті деген, ей Абу Бәкір, өзіңнен кейін ешкімге жеткізбейтін болдың ғой дейді. Ешкім жете алмайды. Жалпы қай амалда болсын ешкім жете алмайтын болған да. Міне осы кісілер әуелгі иман келтірген адамдар. Сосын Заид ибн Хариса, Заид ибн Хариса айтады. Күндердің бір күні жаңа Жибриил келді дейді. Ата инна Жибриила атаху, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Жибриил келіп, фи әуәли ма ухия илейхи, ең әуелгі уахи етілген нәрселердің ішінде, яғни осы аяттар уахи етіліп жатуымен қатар, Ең бірінші пайғамбарымызға Жибрил келіп фәалламахул удуа уассала, оған дәрет пен намаз үйретті дейді. Көрдіңіздер ме? Құран әуелгі аяттары түскеннен кейін Алла Тағала намазды қоса береді екен. Мысалы, Алла Тағала Мұса пайғамбарды елшілікке таңдаған кезде, сонда жаңа Тоха сүресінде айтады: аузу биллахи минаш шайтанир ражим, иннани аналлаху, сөзсіз мен Алламын, менен басқа тәңір жоқ, фағбудни, ей Мұса, маған құлшылық қыл дейді. Әуелгі уахи ғой. Уа ақимис салата ли зикри, мені еске алу үшін намаз оқы дейді. Көрдіңіз бе? Соқтан ұстатылған нәрсе Аллаға деген иманның, иман келтіргеннен кейінгі бұл иманды пісіру үшін намаз деген құрал беріледі да. Одан кейін екіншісі инна сағата әтия, қиямет сағаты келе жатыр дейді. Мұсылманды осы екі ортада ұстайды. Намаз, қиямет. Намаз, қиямет. Осы күллі амалын түзеп шығады оның. Тілінде, мінезінде күллі нәрсесін түзеп шығады да. Күллі қарым-қатынасы дейін түзеп шығады да. Сондықтан осы намаз ең бірінші жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламдарға, қасындағы сахабаларға, мысалы, тәфсир кітаптарында айтуынша, таңға таң атардан, яғни қазіргі таң намазының уақыты күн шығардан бұрын сол таң намазы бұйырылған 2 ракағат. 2 ракағат таң намазы, сосын екінді намаз екен. Күн батардан алдын дейді оны. Күн батпай тұрып жаңағы 2 ракағат намаз. Осы 2 ракағат намаз оларға берілді. Сөйтіп бұл байланысты олар ұстау керек болды. Мына Тоха сүресінде Алла Тағала айтады: аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Сонда уәмур ахлака биссала, мына нәрсеге назар аударыңыздар. Пайғамбар саллаллаху уахи түсіп жатыр, пайғамбар болып тағайындалды. Енді тапсырмасын қараңыз. Уәмур ахлака биссала, отбасыңды намазға бұйыр. Қараңыздар, намаз тек қана ата оқитын нәрсе ме екен? Ата мен әже 60-қа 70-ке келген кезде дегендей, жоқ. Отбасыңды бұйыр дейді намазға. Әке мен анаға намаз берілгеннен кейін Алла Тағала ол намазыңды, ей әке, ей ана, мына балаңа бұйыр дейді. Үйрет дейді, ей пайғамбар. Уәмур ахлака биссала. Ең әуелгі түсіп жатқан аяттар Тоха сүресіндегі бір аят өзі. Кейін барып орнына қонған. Сонда намазды бұйыр дейді отбасыңа. Сосын қараңыз, отбасыңа намазды бұйырып жатқан кезіңде сенің де өміріңді емтиханнан өткізіп жатамыз. Сол кезде сенің өзің намазда сүрініп қалуы мүмкінсің дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан қараңыздар аяттың мағынасына. Уәмур ахлака биссала, отбасыңды намазға бұйыр. Уастабир алейха, ол намазға өзің де төзімді бол. Әке, ана намазға төзімді болып жатса, балада ол намаз ешқашан қаза болмайды. Көбінесе балада намазын қаза болып кететін себептердің бірі, егер балада ақыл болса, жаңағыдай мысал, біз неғұрлым әлсіз болсақ, олар әлсірей бастайды. Өйткені біз оларға идеал боламыз. Қаласаң да қаламасаң да ата тәрбие жеңіл болу үшін сізді ата-ана қандай болса да, ол дүниеге келген сәбиге ата-ананы идеал қылып қояды екен Алла Тағала. Болды. Ол соны қайталайды, соныкін істейді, соған қарай ұмтылады, соған қарай жақындайды, соның разылығын іздейді ол. Көрдіңіз бе? Кейін жаңағы санасы жеткен кезде жаңағы разылық ұмтылысы Аллаға қарай кетеді. Көрдіңіз ғой. Сондықтан өзің отбасыңа намазды бұйыр және өзің де оған төзімді бол дейді. Намаз деген сөйтіп құлшылық берілді. Сосын бұл намаз деген нәрсе төзімділікті қажет ететін құлшылық екен. Өзіңіз байқайсыз, кейде бір ықыласпен уақыт оқитын кезіңіз болады, кейде бір жаңағы бір жағдайлар шайқап кете ма, тағы басқа, кейде бір әрең келіп тұрған сияқты болуы да мүмкін адам, мысалы. Мен сондықтан сол жағдайлардың өзіне төзімділік, төзімділік деген нәрсе де бұл хақ, мен орындаймын деген нәрсе. Міне сол әуелгі шаршайтын кездерінде, намаздың кезінде бір белгілі бір шаршап, көңілің жоқ кездерде, ең әуелгі сәттілерде, сол жерлерді біз өте алсақ, жарып өтсек егер төзімділікпен, одан кейін бізде ондай проблема болмайды ол намазбен көп. Егер сол бір шаршап тұрған кезінде қойшы біраздан кейін оқиын деп жата қалып кетсек, ол біз бір жеңілдік қой. Намаздың жүрегі кішкене, намазымыз жүректе кішкене әлсірей бастайды, құндылығы, қастерлігі әлсірей бастайды. Ал неғұрлым жаңа төзімділікпен өтіп шығасың, соғұрлым қастерлік артады. Түсіндіңіз бе? Намаз деген нәрсе. Сондықтан Алла Тағала оны бірінші орында беріп отыр бұл намазды. Міне, әлі 5 уақыт намаз парыз етілген жоқ. Оған әлі біраз уақыт бар, оған тарихта келеміз. Бірақ қазір Таңертеңгі уақытта және кешкі уақытта Алламен барып бір байланыс жасап кет деген нәрсе берілді. Сонда жаңағы аяттың соңына қарасаңыз, мынандай нәрсе де болады. Бүгінгі күні адамдарда намаз оқы десең, онда жұмыс істегіміз істейді дейді. Сонда Алла Тағала осындай жауап беретінімізді білген Алла Тағала жаңағы аятты қараңыз. Уәмур ахлака биссала, отбасыңа намазды бұйыр. Уастабир алейха, өзің де оған төзімді бол, сабырлы бол. Ла насалука ризқан. Сосын сөзге қараңыз, біз сенен ризық сұрап тұрған жоқпыз ғой дейді. Көрдіңіз бе? Біз сенен ризық сұрап тұрған жоқпыз, бірақ ризық саған керек дейді. Нахну нарзуқука, біз сені ризықтандырамыз дейді. Не арқылы ризықтандырады дегенде, саббих бил аши вал ибкар, таңғы уақытта және сол кешкі уақытта сен Алланы дәріптеп жаңа намазға кіріп кет дейді. Көрдіңіз бе? Мына жердің бетінде Алла Тағала қаншама нәрсені жаратып қойса, жәндіктер. Бір нәрсе жоқ жаратылған адамнан басқа нәрсенің өзіне қарайтын болсаңыз, бір нәрсе жоқ жаратылыста намазы қаза болған. Күллі нәрсеге Алла Тағала намазымен тасбихын үйретіп қойған дейді. Сонда субханаллахи уа бихамди деген сөз мысалы, Алла Тағала кемшілік сипаттардан пәк, бүкіл мақтау өзіне тән деген сөз дейді. Күллі нәрсенің намазы дейді. Салату күллі шейін. Ара, шыбын, жануар, мал, ол көрсетпейді бірақ. Бірақ о да ол тасбих жұмыс істеп жатыр дейді, үзілмеген емес дейді әлі. Тек адам ақылмен үзіп жатыр дейді өзінің намаздарын. Түсіндіңіз ғой? Оларда ол әрдайым істеліп жатады дейді. Сосын ла тафқахуна тасбихакум, оны зерттемей ақ қойыңдар, оның намазын таба алмайсың дейді бәрібір. Оны мен білем дейді, бітті. Сендер ұғына да дейді оны. Қай уақытта ол оқып қояды, қалай оқып жатыр. Уа юрзақу куллу шайин биха. Әрбір нәрсенің ризығы осы тасбих арқылы келіп жатыр дейді. Кім? Олар сол Алла Тағаласын дәріптейді, пәктейді, ризығы келіп жатыр. Дәріптейді, пәктейді. Сенен де сол, сен де осы дәріптеушілердің ішіне қосылсашы, адам деп жатыр, саған мұқтаж емеспіз дейді біз. Сен мына күллі мұқтаждардың ішіне қосыла сал, мен де мұқтажбын деп. Болды. Бітті. Сенен де ризығыңды адалынан, әдемісінен жасап береміз дейді. Біз сенен ризық сұрамаймыз дейді. Ризықты біз береміз дейді. Осыны біл дейді. Сондықтан намазды осы бірінші уақытта намаз деген құлшылықты осылай берді оларға. Жибриил келіп кәдімгідей пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Меккенің бір жоғарғы жағына қарай алып кетіп, таза жеріне, сол жерге барып, жерді бір ұрды дейді. Сонда бұлақ шықты дейді. Бұлақ шыққаннан кейін Жибриил адамның бейнесінде келді. Сол жаңағы адамның бейнесінде келгеннен кейін жаңағы дәретті бәрін үйретіп берді дейді. Дәретті былай аласың, дәретті күллісін сол кезде үйретіп берген пайғамбарымыздың өзіне. Сосын жаңағы астыңғы жақты жууды бәрін үйреткен. Кәдімгідей. Оны әдепті түрде айтылған, ана астыңғы жағына су септі деп мысалы. Сол жаңа астыңғы жағын жууы, таза ұстауы, бағана киіміңді тазала деді ғой. Денең таза. Сонымен тазалықты үйретіп жатыр. Сон тазалықтың енді киімің таза болып, денең таза болып тұрғаннан кейін енді қасиетті мінәжатқа арнайы бір тазалық керек екен. Ол ол дәрет. Көрдіңіз бе? Сол дәрет тазалығы. Соны барып жаңа Жибриил қолымен бәрін үйреткен. Сол дәретті толық алғаннан кейін енді тұр деп қасына тұрғызды дейді Жибриил. Сосын тұрғызып осылай оқисың деп екі ракағат намазды көрсетіп берген екен. Таңертең осылай оқисың, сосын кештің алдында осылай оқисың деп. Осы таң мен екінді деген нәрсе өзі осыдан басталған. Жалпы осы нәрсе пайғамбарымыздың өмірінде өзі қиямет күніне дейін мынандай бір сүннетті бекіткен осыған. Қадірі жоғалмас үшін осы екі уақыттың таңғы және кешкі зікірлер деген нәрсе бар. Мысалы, дәл қазіргі уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мынандай дұғаларды айтып отыратын. Егер андай жиын не болмаса, мысалы жеке отырып қалса, Аллахумма инни амсайту ушхидука ушхиду хамалата аршика ва малаикатака ва жамиа хулқика аннака анталлах ва анна Мухаммадан абдука ва расулук деген. Аллах Тағала осы кешті міне мен қарсы алып жатырмын. Осы кеште мен сені куә қыламын, күллі періштелеріңді куә қыламын, сенен басқа тәңір жоқтығына және Мұхаммед оның елшісі екендігіне. Осы кешті мен қарсы алып жатырмын дейді да мысалы. Аля калиматил ихлас, ла илаха иллаллах деген ықылас сөзімді айтып, Аля дини Мухаммадин, Мұхаммедтің дініндемін деп, Аля миллати Ибрахима ханифа, Ибрахимнің жолындамын деп, міне осы кешті осылай қарсы алып жатырмын, Раббым. Аллахумма ма Аллахым, осы кеште маған бір нығмет қазір келген болса, немесе мына құлдарыңның кез келгеніне бір нығмет келген болса, ол сенен келген нығмет қой, сені мақтаймын, саған шүкір етемін дегендей нәрселер. Аллахума осы кеште бізде мына бүкіл патшалықта Алланың өзіне тән болған түрде қазір біз кешті қарсы алып жатырмыз. Содан Алла тағалам осы кештің жақсылығын сұраймын. Қараңыз. Уа фатхаха, уа насраха, осы кештің жеңісін сұраймын. Уа насраха, шайтанға қарсы жәрдемін сұраймын. Жалқаулыққа, әлсіздікке қарсы, артық ұйқыға қарсы жәрдеміңді сұраймын. Уа нураха, нұрын сұраймын. Жақсы амалдарын, уа баракатаха, берекесін сұраймын. Және осы түннің күллі жамандығынан, осы түннен кейінгі жамандықтардан саған сыйынамын. Бұл дұғалардың бір басы. Негізі бұлай жинақталса, пайғамбарымыздың өзінің айтқанына байланысты, енді бір 20 минут па, жарты сағатты ма, сондайды алып қалуы да мүмкін. Өйткені кейбір дұғалар, мысалы, Алла маған жетіп асады, Алладан басқа тәңір жоқ, ол ұлы әлемдердің Раббысы, мен оған тәуекел еттім де 7 рет айтатын. Астағфируллах уа атубу илейхи, мысалы, 100 рет айтатын дегендей. Субханаллахи уа бихамдихи 100 рет айтатын. Осының бәрін таңертең таң намазынан кейін айтып тастайтын. Сосын ақшам намазы кірерден бұрын айтып тастайтын. Көрдіңіз ба? Міне бұл екі уақыттан намаз осы екі уақыттан басталды. Сол секілді кейін Алла тағала бесеуі бұны толықтырды ғой. Сондай-ақ мына екі дұғаны кешкі және таңғы зікірлерді дәл осы уақыттарда айтатын. Және осы екі уақыт ертең қабірде де керек екен бізге. Өйткені қабірге кіргеннен кейін дейді, ешбір мүмин жоқ дейді, оған жәннаттағы немесе жаңағы ешбір кәпір адам жоқ. Мүминге жәннаттағы, кәпірге кәпірдегі орны таңертең бір рет, кешке бір рет көрсетілмей тұратын дейді. Міндетті түрде көрсетіліп жатады дейді. Сондықтан бұл уақыттар жай уақыттар емес. Неге Алла тағала бұл екі уақытта? Бұл екі уақытта хайыр бар, шексіз хайырлар бар да. Міне Алла тағала сондықтан осы екі уақытты намазды бұйырды. Содан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи үйге келіп, Хадиша анамызға Жибрил маған бүгін дәретті намазды үйретті дейді. Онда маған да үйретіңіз. Болды, жүр. Екеуі барып Хадиша анамызға дәретті үйретеді. Сосын енді қасыма отырасың дейді да. Сөйтіп қасына тұрып намазды бірге оқыған. Кейін бір әлі жаңағы Али радиаллаху анху қосылғаннан кейін үшеуінің барып Қағбаның қасында бір оқығаны туралы бар. Жаңағы анау Афифа Кинди деген Ибн Жарир ат-Табари өзінің тарихында жеткізген, жалпы тізбегі жақсы болғаннан кейін айтып жатыр. Сол кісі айтады, мен әлі ислам қабылдамай тұрған кезде Афиф әл-Кинди деген кісі, мен Меккеге келіп Аббас ибн Абу Толибтің үйіне қонаққа келіп түстім. Сосын екеуміз Қағбаның қасында отырған кезде сәске уақыты еді дейді. Сәске уақыты болған кезде дұха намазы оқылады ғой. Дұханың қадірі пайғамбарымызға білдірілді өткендегі сүреде, естеріңізде. Сәске уақыты мен ант етемін деген жаңағы. Сол сені Раббың тастаған жоқ, жек көрмеді деген аяттардың негізінде шүкірлік жасап, сол сәске уақытында бір жігіт келді дейді Қағбаның қасына. Афиф Кинди айтып жатыр. Сосын күнге қарады дейді. Жаңағы күнге қарап сәске уақыты көтерілді, оқуға болады дегендей. Сөйтіп қасына келді де Али тұра қалды дейді. Сол жерде намаздың тәртібін көрсетіп жатыр. Али қасына келіп тұра қалды да, Али деп айтып отқан жоқ, оны қазір Аббас айтады Али екенін. Сөйтіп қасына бір бала келіп тұра қалды дейді, 10 жастағы. Сосын арт жағынан бір әйел кісі келіп тұрды дейді. Сөйтіп Аллаху акбар деді дейді. Қағбаның қасында бағанағы не бұйрық басталып жатыр. Алланы ұлықта деді ғой. Ол ешкім, адамдар таныса берсін енді. Аллаху акбар намазға кіріп кетті. Барлығы қарайды, мынау халифтік жол шығар, сол баяғы Ибрахимнан қалған бір нелер шығар, қорқынышты нәрсе емес шығар дегендей жаңа бір қоғамның жанашырлары жүреді сол жерде. Сондай Али сосын рукуққа барды, екеуі артындағы әйелдер рукуққа барды дейді. Үн көтерілді, сосын сәждеге барды. Сөйтіп солар сол намазды оқыды дейді. Мен таң қалдым дейді сол кезде. Мынау мынандай осы үшеуінен басқа дейді ешкім істеп жатқан жоқ дейді андай нәрсе жердің бетінде мынау не нәрсе деп. Сосын Аббас айтты дейді, бұл Мұхаммед қой дейді. Абдулланың баласы, екеуміз аталаспыз жаңағы. Әкесі менің бауырым. Сондай-ақ мына қасындағы Али, Абу Талибтің баласы ол. Мынау артындағы Хадижа жұбайы дейді. Ол маған өзі айтып жүр дейді. Негізі сендердің раббыларың көктер мен жердің раббысы ғой деп. Бізге осы нәрсені үйретіп жатқан сол Алланың өзі деп маған айтты дейді. Міне, соны мен саған айтып жатырмын деп жатыр да. Міне сол секілді осындай хабарларға қарасаңыз, намаз оқылып, кейін адамдар дұрыс түсіне алмай қала ма деп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам саны да көбейіп жатқаннан кейін Абу Бәкір келіп қосылды, жаңағы Толха қосылды, Зубайр қосылды, Усман қосылды, Саад ибн Әби Уаққас қосылды. Міне осылар қосылып жатқаннан кейін енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Жибрилдің жаңағы өзіне білдіруімен, Алла тағаланың көкейіне салуымен Меккенің айналасындағы таулы қыраттар болады ғой, жаңағы тау жоталар, солардың арасында адамдар көп жүре бермейтін, сол жақтарға барып, жаңағы адамдарға да көп мазалай бермей, өйткені намазға да оқығанда ықыласпен оқу керек, қасында біреу көп бүйтіп тұрып алса да болмайды. Сондықтан барып сол таулы жоталарда тығылып-тығылып оқиды. Сөйтіп жаңағы таулы жоталарда пайғамбарымыз жүреді, сол жақта Али радиаллаху анху жүреді, Абу Бәкір жүреді. Сөйтіп бір күні оқып жатқан кезінде бір мүшриктер сол жерге дәл көріп қалып, не істеп жатсыңдар, мыналарың не деп, жаңағы бір кішкене ауыр сөз сөйлеп қалған кезде, Сағат ибн Әби Уаққас бағанағы қару дайындап, сонда немен дайындалатын жігіт дедік, 17 жаста. Сол ана сөзін көтере алмай пайғамбарға қарсы айтып жіберген. Ол кезде әлі тыйым не салынбаған, әлі жоба жол білінбейді, не істеу керек, қалай істеу керек. Сонда ана жаңағы бір жатқан түйенің бір сүйегі жатқан дейді, бас сүйегі. Сол нәрсемен жаңағыны ұрып қап, ана басын қанатып қойды дейді ана кісіні. Сонда оқиға бар. Ең бірінші осындай дін үшін жаңағы қол көтерген Сағат ибн Әби Уаққас деп. Дінді жақтырмаушыларға қарсы деген жаңа өзі оқиға айтылады сондай. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға кейін бұйрық түседі: куффу айдиякум, қолдарыңды тыйыңдар, уа ақимус сала, намазды оқып Алламен байланысуды үйреніңдер бірінші, түзеңдер өздеріңді, жаңағы уа атайтумуз зака, сосын тазалықты үйреніңдер, жандарыңды тазалаңдар, Алла үшін ғана жаңағындай нәрселер. Ана адамдардың ренжітіп отқан нәрсесі әсер ете алмайтындай, түсіндің ба? Алланың разылығы үшін өмір сүретіндей. Сол нәрселерге бұйрық береді де қолдарын тыйып тастайды. Меккелік кезең мүлде бір сахаба бір жерге барып бір бұтты сындыру, немесе біреуге барып қол көтеру, немесе сен менің намысыңа тидің деп оған жаңа ұру, Алла тағала тыйым салып тастады. Неге? Деген бір 13 жыл осылай болды ғой, 13 жыл. Сонда қарасаңыз, Алла тағала сен осыған дейін өзіңдікі болдың ғой дейді да. Сен осыған дейін өзіңдікі болдың. Сен енді менікі бол дейді. Қараңыз. Менікі. Егер мен қолыңды тый десем, сен тыйсың дейді. Сен менің разылығымды іздейсің бе? Жоқ, адамдардың арасындағы дәреже керек пе саған? Халық не дейді деген? Ана жігіттер не дейді? Қорқып қапты ғой деген сөз керек пе? Жоқ, Раббың не дейді деген. Сен өзгерт дейді біраз ойды. Жетеді дейді жаңағы адамдар қорқып қалмасын, мен қорықпау керекпін. Сен кішкене Алладан қорқуды үйрен дейді енді. Сен ұлы әлемдердің Раббысымен таныстың. Сен енді менікісің дейді. Сол өзімдікі деген нәрсені алып тастады ғой көрдім Меккеде. Өзіңіз ойлаңыз. Жаңағы Абу Бәкір, Осман, жаңағы Зубайрлар тыйып тастады да. Неге? Өйткені ата айтады, бұлар қазір дейді дінді мүлде түсінбейді дейді. Бұларға ақиқатта жеткізетін кезде, міне, бұлар неше түрлі тәсілдерді ұйымдастырады дейді. Бұл ақиқатты бұрмалау үшін, жаман қылып көрсету үшін. Сондықтан мен тәрбиелеп жатқан құлдарда мін болмау керек дейді мінде. Тек сендерге айтылатын нәрсе жала ғана болу керек дейді. Қараңыз. Ақиқат болмау керек дейді ол. Мынау шында да бүлдіріп қойып тұрып, шында да сен сондай болып шығып жүрме дейді. Сондықтан мен сені полный өзімдікі қыламын деп жатыр. Сен менікісің. Қолың тый дедім ба, тый дейді, болды. Мен білем не айтып отқанымды. 13 жыл осы уақыт жаңағы сендерге осындай заман дейді да, қолды тыю деген нәрселер мысалы. Міне, сонымен куффу айдиякум деген осындай нәрсе болды. Өйткені бұны Алла тағала кейін салды. Кейін жаугершілік замандар пайда болған, жаугершілік замандар келіп соғыстар парыз етілген кезде Бәдір шайқасы тағы да басқа мынандай қызық болған. Сонда осылай шыдап жүре береміз ба деген нәрселерді айтқан адамдарға, мынау батыр екен ғой деп Алла тағала қоя салған. Батыр екен ғой, жаны ашып батыр екен ғой деп. Бірақ бұның сыналатын уақытын Мединаға қалдырды да, Мединада фаламма кутиба алейхимул қиталу. Ал енді міне оларға соғыс парыз етілгенде, қара, алам тара илаллазина қила лахум куффу айдиякум уа ақимус салата уа атуз заката. Әлгі өздерінің кезінде қолдарыңды тыйыңдар, тек намаздарыңды оқыңдар, тазалықпен жұмыс жасаңдар деп әрең тоқтатып жатқандарды айтып кетейінші дейді да. Әрең тоқтатып алған едік дейді біз бұларды. Көрдіңіз бе, батырлықтан. Міне бүгін бұларға Бәдір шайқасы парыз болды деген кезде Иза фариқу минхум яхшауна ан-наса. Міне, әне қарай пайғамбар, адамдардан қорқып шыға кетті дейді. Менің үйім бар еді, менің нем бар еді деп. Сондықтан жаңағы сөздерінде жаңағы Аллаға керек емес батырлық дәлелдеп. Алла біледі. Жеме-жем келгенде кімнің жігіттей болады, кімнің қыздай болатынын. Сондықтан әр нәрседе өзінің несі бар да, орны. Сондықтан Алла тағала тәрбиені ол біледі. Оның тәрбиесіне қарай көнсең, өзінің жаңағы тәрбиесімен сізді тәрбиелейді. Осылайша намаз, дәрет, жаңа құлшылықтар келді. Жаңағы адамдардың барлықтары намазбен, Алла тағаламен байланыс, Құранның аяттары жатталып жатыр. Не бұл алғашқы ең бірінші жаңағы иман келтіргендер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жәннатпен сүйіншілегендердің ішінде, мысалы, осы жаңағы Абу Бәкір радиаллаху анху, мысалы айтайық, Омар бұл жерде әлі келген жоқ, кейін келеді. Оның исламның қиссасының өзінің несіне баямыз. Омардан бұрын оның Фатима деген қарындасы келген. Омар, Осман, Осман радиаллаху анху, Али радиаллаху анху, Толха ибн Убайдулла, Аз-Зубайр ибн Аль-Аввам, осылар. Жаңағы Саад ибн Әби Уаққас деген кісілер. Сосын Абу Убайда ибн Аль-Жаррах, ол жақында иман келтіреді. Мына кісілер тартып әкеледі енді оларды. Жаңағы кімді? Абу Убайда ибн Аль-Жаррахты. Сағид ибн Зайд ибн Амру. Сағид деген сахабаның өміріне де танысамыз. Ибн Амру деген кісі, мысалы. Бұл Омардың Фатима деген қарындасының күйеуі. Бұлардан кейін бірте-бірте отбасы, ерлі зайыптылар кіре бастайды. Сағат ибн Уаққас аға бауырларына барып, олар кіріп кетеді. Енді бірте-бірте әркім өзінің санасы дос болып, сөйтіп пайғамбардың сырын сақтай алатын адамдарды ақырын-ақырын тарта береді. Сөйтіп Алланың қалауымен, тарихшылардың айтуы бойынша шамамен 40-қа жуық адамның жаңағы иманға келеді дейді. Міне, бұдан кейін олардың енді тәрбиеленген нәрсесіне тоқтаймыз. Осы уақытта олар кемінде 3 жыл уақыт Алла тағала оларды осындай күйде тәрбиелеуді қалайды. 3 жыл. 3 жыл бойы олардың жүрегіне иманды, саналарына күллі құндылықтарды жаңағы егіп, өйткені 3 жылдан кейін сынақ басталайын деп отыр екен. Жаңағы сынақ келе қалған кезде мынау қайдан келіп қалды демейтіндей, Алла тағала бұларды 3 жыл бойы пісіреді. Құранның аяттарын, қажетті аяттарды түсіреді. Міне, ол нәрселер туралы Құдай қаласа келесі сабағымызда сөйлейміз иншалла. Ей Аллах тағалам, сен пәксің, сен мақтаулысың, сенің есімің берекелі, сенің даңқың жоғары, сенен өзге тәңір жоқ. Ей Аллах тағалам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тілегендей, Раббым, бізге біз бен күнәлардың арасын бөгеп тұратын қорқу қасиетінен жеткілікті үлес бере көрші. Ей Аллах тағалам, сондай-ақ жәннатыңа қарай итермелеп апаратын бойұсынудан жеткілікті үлес берші бізге. Ей Аллах тағалам, сондай-ақ мына дүниенің бүкіл қиыншылықтарын бізге жеңілдетіп тұратын шексіз сенімнен бізге үлес берші. Аллахым, біздің көру, есту сезімдерімізді, сондай-ақ бойымыздағы қуатымызды тірі болғанға дейін, я Раббым, өзің разы болатын істерде пайдалануымызды нәсіп етші. Сондай-ақ ұрпақтарымызға да осындай қасиеттерді мұра қылшы, я Раббым. Раббымыз, бізге дұшпандық қылғандарға қарсы жәрдемді өзің берші. Ей Аллах тағалам, күллі қиыншылық фитналарды дінімізде болуынан сақтай көрші. Аллахым, бұл дүниені сондай-ақ біздің осы өмірдегі ең негізгі мақсатымыз, ең негізгі қайғымыз болып қалудан сақташы. Ей Аллах тағалам, сондай-ақ үстімізге қойған патшаларды баршамызға рахымды қылшы. Ей Аллах тағалам, пайғамбарымызға салауат, сәлеміңді, рахымыңды, берекелеріңді тілейміз. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Ақпарат ұнаса арнамызға жазыл.